Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымызға арқау болатын бейне материалды бірге тамашалайық. Каспий теңізі Еуразия құрлығының орталығында, мұхиттардан алыста, оқшау жатқан тұйық су алабы. Атауы 16-шы ғасырдың аяғында осы теңіз жағасына қоныстанған Каспий тайпаларына байланысты қалыптасқан деген дерек бар. Теңіз әркезде Гиркан, Хазар, Хвалын деп аталған. Оқушылар, бейне материалды көре отырып, бүгінгі сабағымыздың не жайында болатындығында біліп отырған боларсыздар. Ендеше бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – Каспий теңізі. Бүгінгі сабақта ұсынылған тақырып бойынша деректер жинақтайсыз. Сонымен бірге деректерді графиктік мәтін, оның ішінде диаграмма, кесте түрінде құрастырасыз. Ендеше оқушылар, алғашқы тапсырмамызды бірге орындайық. Бұл тапсырмада оқушылар, сіздер мәтінді мұқият тыңдай отырып, мәтін мазмұны бойынша әрбір сөйлемдердің реттілігін анықтап отырыңыздар. Ендеше мәтінді мұқият тыңдаңыздар. Каспий теңізі Европа мен Азия аралығында орналасқан жер шарындағы ең үлкен тұйық көл. Үлкендігіне қарап оны теңіз деп атайды. Оның Гиркан, Хазар, Хвалын деген тарихи атаулары бар. Каспий теңізі көне дәуірде жер қыртысының көтерілуінен қара теңізден бөлінген. Теңіздің жалпы ауданы 376 мың шаршы километр. Солтүстіктен оңтүстікке қарай 1200 километрге созылып жатыр. Оның суы 5 мемлекеттің жағалауын шаяды. Олар Қазақстан, Ресей, Әзірбайжан, Түркменстан, Иран. Каспий теңізіне 130-ға жуық өзендер мен ағынды сулар құяды. Оның 80% Еділ өзенінің, 5% жайықтың үлесіне тиеді. Ақтау қаласында теңіз суын тұщыландыратын қуатты қондырғы орнатылған. Каспий теңізіндегі Ақтау және құрық порттары арқылы басқа елдермен сауда қарым-қатынасы жүзеге асады. Теңіз жағалауында Атырау, Форт Шевченко, Ақтау қалалары орналасқан. Кейбір деректерге қарағанда, мұнда балықтың 55 түрі кездеседі екен. Бағалы балық қортпа ұзындығы 6-7 метрге, ал салмағы 1800 килограммға дейін жетеді. 100 жылға дейін тіршілік етеді. Бекіренің ұзындығы 2,13 метр, салмағы 100 килограммға дейін барады. Шоқырдың ұзындығы 2,12 метрге, оның салмағы 40-80 килограммға дейін жетеді. Каспийде олардан басқа сазан, көксерке, сыла, майшабақ, тағы басқа балық түрлері бар. Міне оқушылар, сіздер мәтінмен танысып, әрбір сөйлемді мәтін мазмұнына сай нөмірлеп отырдыңыздар деген сенімдемін. Ендеше жауаптарыңызды бірге тексеріп көрейік. Бірінші, Каспий теңізі Европа мен Азия аралығында орналасқан жер шарындағы ең үлкен тұйық көл. Екінші, оның Гиркан, Хазар, Хвалын деген тарихи атаулары бар. Үшінші, теңіздің жалпы ауданы 376 мың шаршы километр. Солтүстіктен оңтүстікке қарай 1200 километрге созылып жатыр. Келесі, теңіз жағалауы Қазақстан, Ресей, Әзірбайжан, Түркменстан, Иран елдерін қамтиды. Каспий теңізіне 130-ға жуық өзен мен ағынды сулар құяды. Оның 80% Еділ өзенінің, 5% жайықтың үлесіне тиеді. Келесі, теңіз жағалауында Атырау, Форт Шевченко, Ақтау қалалары орналасқан. Мұнда балықтың 55 түрі кездеседі. Олар сазан, көксерке, сыла, майшабақ, тағы басқа.
Міне оқушылар, сіздер сөйлемдерді мәтіннің мазмұнына сай осылай орналастырды деген сенімдемін. Ендеше оқушылар, келесі тапсырмаға қадам жасайық. Бұл тапсырмада оқушылар, ақпараттар мен деректер негізінде кесте құрастырып көріңіздер. Оқушылар, ақпараттар мен деректер негізінде қандай кесте жасадыңыздар? Ендеше өздеріңіздің жауаптарыңызды ұсынылған жауап үлгісімен салыстырып көріңіздер. Бұл ақпараттар мен деректер негізінде осындай үлгідегі кесте жасауға болады. Теңіздің көне атауы – Гиркан, Хазар, Хвалын. Ол Европа мен Азия аралығында орналасқан. Ауданы – ұзындығы. Яғни ауданы 376,000 шаршы километр. Солтүстіктен оңтүстікке қарай 1200 километрге созылып жатыр. Жағалауындағы елдер – Қазақстан, Ресей, Әзірбайжан, Түркменстан және Иран. Теңізге құятын өзендер. Теңізге 130-ға жоқ өзен мен ағынды сулар құяды. Оның 80% Еділ өзенінің, 5% жайықтың үлесіне тиеді. Теңіз жағасындағы қалалар. Атырау, Форт Шевченко, Ақтау. Теңізде кездесетін балық түрлері. Балықтың 55 түрі кездеседі. Олар сазан, көксерке, сыла, майшабақ, тағы басқа. Міне оқушылар, сіздерге берілген ақпараттар мен деректер негізінде осындай кесте құруға болады екен. Сіздердің де жауаптарыңыз осы үлгіде болды деген сенімдемін. Ендеше келесі тапсырмаға көшейік. Бұл тапсырмада оқушылар, деректерге сүйене отырып, диаграмма құрастырып көріңіздер. Ендеше мұқият тыңдайық. Каспий теңізінде өсімдіктердің 500 түрі, балық пен жануарлардың 769 түрі мекендейді. Теңізге құятын өзендер арқылы тасымалданатын қоректік заттың мол болуына байланысты Каспий теңізі балыққа бай. Солардың ішінде итбалық көп кездеседі. Балықтар мен итбалықтың тұрғындар үшін үлкен кәсіптік маңызы бар. Қазіргі кезде Каспий жағалауында құстардың 260 түрін кездестіруге болады. Міне оқушылар, осы деректерге сүйене отырып, диаграмма құрастырып көріңіздер. Оқушылар, деректер негізінде қандай диаграмма құрадыңыздар? Жауаптарыңызды бірге салыстырып көрейік. Бұл деректерге сүйене отырып, мынадай диаграмма құрауға болады. Мысалға, өздеріңіз көріп отырғандай, мұнда түстеріне қарасаңыздар, өсімдіктердің 500 түрі, жануарлар мен балықтардың 769 түрі, сонымен бірге құстардың 260 түрі кездеседі екен. Жарайсыздар оқушылар, сіздер де осы үлгідегі диаграмманы құрады деген сенімдемін. Ендеше оқушылар, келесі тапсырманы бірге орындап көрейік. Ең алдымен өлеңді мұқият бірге оқиық. Сосын осы өлеңдегі есімдікті анықтайық. Теңізге мынау қарашы, жетпейді көздің шарасы. Кеткендей боп тұр астасып, аспан мен жердің арасы. Мұнда жоқ кінә кек деген, мұнда жоқ шет пен шек деген. Сан бақыт мұнда бүршіктеп, сан мұрат мұнда көк деген. Оқушылар, өлеңде қандай есімдік кездескен екен? Жауабын бірге тексеріп көрейік. Өздеріңіз көріп отырғандай, бұл өлеңде мынау, мұнда есімдіктері кездескен. Бұл есімдіктің түрі сілтеу есімдік екен. Оқушылар, су тіршілік көзі. Қазақстандағы өзендер мен көлдер бөлімі бойынша өтілген есімдіктің түрін пысықтау мақсатында келесі тапсырманы бірге орындап көрейік. Ендеше, есімдіктерді сәйкестендіріңіз. Тапсырманы орындап болсаңыздар, жауаптарыңызды бірге тексеріп көрейік. Мен,
сен, сіз, ол, біз, сендер сөздері арқылы жасалатын есімдіктің түрі бұл жіктеу есімдігі. Анау, мынау, сонау, осынау бұл сөздер арқылы жасалатын есімдіктің түрі қайсы деп ойлайсыздар? Я, бұл сілтеу есімдігі. Қандай, қанша, кім, не? Тағы басқа сұрақтар арқылы жасалатын есімдіктің қай түрі деп ойлайсыздар? Я, оқушылар, ол өзі ат айтып тұрғандай сұрау есімдігі. Өзіммен, өз-өзінен, өзіне, өзім. Бұл есімдіктің түрі өздік есімдік екен. Барша, күллі, тегіс, жалпы, бәрі. Бұл сөздер арқылы жасалатын есімдіктің түрі жалпылау есімдігі. Кімде кім, кейбір, әлде кім, әрбір сөздер арқылы жасалатын есімдіктің түрі қандай деп ойлайсыздар? Бұл белгісіздік есімдік екен. Ешкім, ешқайсы, дәнеңе, ештеңе сөздер арқылы жасалатын есімдіктің түрі. Я, оқушылар, бұл болымсыздық есімдігі. Міне, оқушылар, біз бұл тапсырманы орындау арқылы есімдікті толық түсінді деген сенімдемін. Ендеше, оқушылар, бүгінгі сабағымызды қорытындылайтын сәтке де келіп жеттік. Бүгінгі сабақта ұсынылған тақырып бойынша деректер жинақтадыңыз. Деректерді графиктік мәтін, оның ішінде диаграмма, кесте түрінде құрастырдыңыз. Сонымен бірге есімдіктерді түрлеріне қарай сәйкестендірдіңіз. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта жүздескенше сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгінгі сабақтың тақырыбы теңдеулер көмегімен мәтінді есепті шығару. Бүгінгі сабақта сіз мәтінді есепті сызықтық теңдеу құру арқылы шығаруды үйренесіз. Алдымен мынадай алгебралық өрнек құруға арналған тапсырманы орындап көріңіз. Ал енді жауабын тексерейік, сонымен бірінші сөйлем, x санынан 3 есе артық санды біз алгебралық өрнекпен 3x деп жазамыз. Келесі, y санының 25%-ын өрнекпен 0,125 y түрінде жазуға болады екен. Келесі, a санынан 7 есе кем санды, a бөлінген 7 өрнек арқылы жазамыз. Одан кейін B санының 3-тен 1-ін 3-тен 1 B өрнек арқылы жазуға болады екен. Әрі қарай M және N сандарының 2 есегіленген қосындысы дегеніміз ол 2 көбейтілген M қосу N болады. Ал енді осы қайталауды қолдана отырып, келесі есепті теңдеу құру арқылы шығарайық. 3 бұрыштар мен 4 бұрыштардың саны 15. Оларда 53 бұрыш болса, 3 бұрыштар мен 4 бұрыштардың санын табыңыз. Бізге бұл есепте 3 бұрыштардың да 4 бұрыштардың да саны белгісіз. Онда 4 бұрыштарды x арқылы белгілейік. Ал екеуінің қосындысы 15 болғандықтан 3 бұрыштардың санын 15 азайту x өрнек арқылы өрнектейміз. Ал енді есептің шартында осы екі фигураның барлық бұрыштарының қосындысы 53-ке тең дегеніміз, біз алдымен 4 бұрыштардың саны x болса, ал ондағы бұрыштарының саны 4 екенін біле отырып, 4x өрнек арқылы 4 бұрыштардың бұрыштарының санын жазамыз. Ал 3 бұрыштардың бұрыштарының санын
3 көбейтілген 15 азайту x өрнегі арқылы береміз. Сонда теңдеуіміз 4x қосу 3 көбейтілген 15 азайту x тең 53 болады. Әрі қарай бұл теңдеуді шешеміз. Ол үшін теңдеудің сол жағындағы алдымен жақшаны ашып аламыз. Сонда 4x қосу 45 азайту 3x тең 53 болады. Енді теңдеудің сол жағына белгістерді жинақтаймыз, ал оң жағына сандар жинақтаймыз. Сонда 4x азайту 3x тең 53 азайту 45 болады, бұдан x-тің мәні 8-ге тең. Ал біз x арқылы 4 бұрыштардың санын белгілеген болатынбыз, демек 8 ол 4 бұрыштардың санын білдіретін сан. Ал 3 бұрыштардың санын табу үшін 15-тен 8-ді азайтамыз. Сонда 3 бұрыштар саны 7 екен. Демек, бұл есептің жауабы 7 3 бұрыш және 8 4 бұрыш. Ал енді осы мысалды негізге ала отырып, келесі тапсырмаларды теңдеу құру арқылы шешуді орындайық. Бірінші тапсырма, аралығы 132 километр болатын 2 пункттен бір мезгілде қарама-қарсы бағытта мотоциклші мен велосипедші шықты. Велосипедшінің жылдамдығы мотоциклшының жылдамдығының 25%-ын құрайды. Егер олар 2,12 сағат өткеннен кейін кездессе, онда әрқайсы қанша километр жол жүрген. Бұл жерде бізге мотоциклшінде және велосипедшінде жылдамдықтары белгісіз. Ендеше біз мотоциклшының жылдамдығын X арқылы өрнектейік, ал велосипедшінің жылдамдығы оның 25%-ын құрайды, демек біз санның процентін табу ережесі арқылы оны 0,100-25x деп өрнектеп аламыз. Ал енді олар 2,12 сағат уақыт өткеннен кейін кездессе, онда біз әр қайсының жүрген жолын табу үшін осы 2,12-ні әр қайсының жылдамдығын көбейтеміз және жүрген жолдарының қосындысы барлығы 132 километрді береді екен. Сонымен теңдеуіміз келесідей болады. 2,12x қосу 2,12 көбейту 0,125x тең 132. Әрі қарай бұл теңдеуді шешуіміз керек. Алдымен теңдеудің оң жағындағы 2,12 мен 0,125x-тің көбейтінісін анықтаймыз. Ол бізде 0,125x-ті береді, сонда теңдеуіміз 2,12x қосу 0,125x тең 132 болады. Енді теңдеудің сол жағындағы өрнекті ықшамдасақ, онда 2,175x тең 132 болады. Бұдан x-ті анықтау үшін 132-ні 2,175-ке бөлеміз, сонда x-тің мәні 48, яғни мотоциклшының жылдамдығы 48 километр сағат екен. Сонда велосипедшінің жылдамдығын табу үшін біз осы мотоциклшының жылдамдығын 0,125-ке көбейтеміз. Сонда 48 көбейтілген 0,125 12-ге тең болады екен. Демек, велосипедшінің жылдамдығы 12 километр сағат. Сонымен бұл тапсырманың жауабы 12 километр сағат және 48 километр сағат. Ал енді келесі тапсырма, оқушы 3 күнде кітаптың 180 бетін оқыды. Екінші күні бірінші күнге қарағанда 2 есе артық, ал үшінші күні бірінші күнге оқығанның 4-тен 3-ін оқыды. Үшінші күні оқушы қанша бет оқыды? Осы есепке теңдеуді өзіңіз құрып көріңіз. Ал енді шешуін экранмен бірге тексерейік. Сонымен теңдеу құру үшін алдымен келесі кестені сызып алайық. Оқыған беттер санын әр күнге бөлейік, сонда бірінші күні бізге оқушы қанша бет оқыған белгісіз, демек біз оны x бет деп аламыз, ал есептің мазмұнында екінші күні бірінші күнге қарағанда 2 есе артық деген, демек бірінші күнге оқыған беттер санын 2-ге көбейтеміз. Сонда екінші күнге оқыған беттер саны 2x өрнегімен беріледі. Ал үшінші күні ол бірінші күнгі оқығанның 4-тен 3-ін, яғни біз бірінші күнгі оқыған бет санын x-ті 4-тен 3-ке көбейтеміз. Сонда үшінші күнгі оқыған бет саны 4-тен 3
X өрнегімен жазылады. Енді оқушы жалпы 3 күнде 180 бет оқыған болса, онда 3 күнде оқыған бет санының қосындысы 180-ге тең болу керек. Сонымен теңдеуіміз X қосу 2X қосу 4-тен 3X тең 180 болады. Әрі қарай бұл теңдеуді шешеміз, ол үшін теңдеудің сол жағындағы өрнекті ықшамдаймыз, яғни x-тің коэффициенттерін қосамыз, сонда 3/4-тен 3x тең 180 болады. Бұл жердегі x танықтау үшін 180-ді 3/4-тен 3-ке бөлу керек, сонда x-тің мәні 48-ге тең болады, яғни оқушы бірінші күні 48 бет оқыған екен. Ал есептің шартында оқушы үшінші күні неше бет оқыған анықтау керек. Сол үшін біз 48-ді 4-тен 3-ке көбейтеміз, сонда 36-ға тең, демек оқушы үшінші күні 36 бет оқыған екен. Енді келесі тапсырма. Жүк көлігі бірінші күні барлық жолдың 3-тен 1 бөлігін, екінші күні бірінші күнгі жолдың 60%-ін жүрді, ал үшінші күні қалған 700 километр жолды жүрді. Жүк көлігі бірінші күні неше километр жол жүрді. Біз бұл есепті шешу үшін келесі сызбаны сызып алайық. Егер біз барлық жолды 3 бөлікке бөлетін болсақ, яғни бірінші күнгі жолды анықтау үшін, бізге жалпы жолдың ұзындығы белгісіз. Сондықтан біз жолдың ұзындығын x деп аламыз, ал бірінші күні барлық жолдың 3-тен 1-ін жүрді дегеніміз, ол осы барлық жолды 3-тен 1-ге көбейткенге тең. Сонда 3-тен 1 x өрнегі ол бірінші күні жүрген жолды білдіреді. Ал екінші күні бірінші күнгі жолдың 60%-ін, демек біз бірінші күнгі жолды білдіретін өрнекті 100-ден 60-қа көбейтеміз. Сонда 3-тен 1 x көбейтілген 100-ден 60 өрнегі ол екінші күні жүрген жолды білдіреді. Ал үшінші күні қалған 700 километр жол жүрген екен. Ал енді осы сызбаны пайдалана отырып, келесі теңдеуді құрамыз. Сонымен теңдеуіміз 3-тен 1 x қосу 3-тен 1 x көбейту 100-ден 60 қосу 700 тең x болады. Бұл жердегі теңдеудің сол жағындағы 3-тен 1 x пен 100-ден 60-тың көбейтіндісі 5-тен 1 x-ті береді. Әрі қарай байқасаңыздар, теңдеудің құрамында бөлшектен тұратын коэффициенттер берілген. Біз ол үшін теңдеудің екі жағында 15 санына көбейтеміз. Сонда теңдеуіміз 5x қосу 3x қосу 10500 тең 15x болады. Әрі қарай бұл қарапайым сызықтық теңдеуді шешу үшін біз белгісіздерді бір жаққа, сандарды екінші жағына жинақтаймыз. Сонда теңдеуіміз 15x азайту 8x тең 10500 болады. Бұдан 7x тең 10500-ге x-ті табу үшін 10500-ді 7-ге бөлеміз, сонда оның мәні 1500-ге тең екен. Демек 1500 километр ол барлық жолдың ұзындығы. Ал енді бірінші күнгі жүрген жолды табу үшін, естеріңізде болса, бірінші күні барлық жолдың 3-тен 1 жүрілген болатын. Демек біз 1500-ді 3-тен 1-ге көбейтеміз, сонда бірінші күні 500 километр жол жүрілген екен. Сонымен бұл есептің жауабы 500 километр. Осымен оқушылар, бүгінгі сабақта біз сіздермен мәтін есепті сызықтық теңдеу құру арқылы шығаруды үйрендік. Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар! Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Қазақстан аумағындағы ұлыстардың құрылуы. Бүгінгі сабақта Алтын Орда мемлекетінің құрылуымен танысасыз. Алтын Орда мемлекетінің саяси, мәдени және экономикалық тұрғыдан гүлдену кезеңін анықтайсыз. Және Алтын Орда мемлекетінің әлсіреу себептерімен танысатын боласыздар. Оқушылар, өткен сабағымызда Қазақстан аумағында Моңғол империясының жерінде
ұлыстардың құрылуы туралы мәліметтермен танысқан болатынсыздар. Шыңғысхан өзінің ұлдарына өзі жаулап алған Ұланғайыр аумақта ұлыстарға бөліп беруге шешім жасады. Осылайша Жошы ұлысы, Шағатай ұлысы, Үгедей ұлысы және Төле ұлысы деп ұлыстарға бөлінгендігі туралы мәліметтерді өткен сабақта талдаған болатынбыз. Біз бүгінгі сабағымызда осы Жошы ұлысының аумағында құрылған Алтын Орда мемлекеті туралы деректермен танысатын боламыз. Оқушылар, атап өткеніміздей, Шыңғысханның үлкен ұлы Жошы ұлысының аумағында Алтын Орда мемлекеті құрылды. Яғни Жошы ұлысының жерінде бұл уақыттан бері қарай Алтын Орда мемлекеті өмір сүре бастады. Жошы қайтыс болғаннан кейін оның мұрагерлерінің арасында билікке келу мәселесі алдыңғы қатарда тұрды. Осы кезеңде оның мұрагер ретінде таққа Батыйхан билікке келді. Осы жөнінде ортағасырлық тарихшы Өтеміс қажының мынандай қызықты деректемесі бар. Мұрагерлік тағайындау туралы атасы Шыңғысхан жошылдарына арнайы киіз үйлерді тіккізді. Сол кезеңде ақорданы алтын босағалы ақорданы Батыйға, күміс босағалы көк орданы Орда еженге, болат босағалы боз орданы Шайбанға арнайы тіктірген болатын. Осыдан кейін жошылдары атасының билікті басқаруда таңдауы кімге түскенін ұғынған болатын. Осылайша Алтын Орданың билігіне Батый келді. Шыңғысхан қайтыс болғаннан кейін Шыңғысхан Ұланғайыр аумақты өз империясына қосқан болатын. Және де Шыңғысханның мұрагерлері монғол жылқысының тұяғы тиген аймақтардың барлығын қайтадан өздеріне қаратуды жоспарлаған болатын. Осы орайда Алтын Орданың тағына келген Батыйхан батысқа жорығын бастады. 1240 жылы Батыйхан бастаған әскер, яғни орыс жерлерін басып алды. Сонымен қатар Польша, Венгрия, Чехия осы аумақта өздерінің әскерлерін енгізіп, Алтын Орданың құрамына қосуға әрекеттенді. Батыйханның батысқа жорығы осылайша кезеңімен өтіп жатты. Алайда ол Европаға дендеп ене қоймады, кері кетуге мәжбүр болды. Осылайша Еділдің төменгі ағысына келіп орналасты. Оқушылар, қазір мәліметті бейне жазбадан қарап назар аударыңыздар. 1236-1241 жылдар аралығында Батухан Европаға қарай жорыққа шықты. Орыс князьдерін бірінен соң бірін бағындырып, Польша, Венгрия, Чехия секілді мемлекеттерді тізе бүктірді. 7 жылға созылған жорықтың нәтижесінде Батудың қол астына Ертістен Днепрге дейінгі аумақ түгел қарады. Бату осылайша әкесінің ұлысын 4 есеге ұлғайтты. Сайын ханның бұл алпауыт мемлекетін замандастары, ұлыстың негізін қалаушының атымен Жошы ұлысы, немесе ұлық ұлыс деп атады. Айтпақша, сол замандарда Алтын Орда деген ата ұғым болмаған. Алтын Орда мемлекетінің құрылуына келетін болсақ, тарихи деректерде 1242 жылы Алтын Орда мемлекеті шартты түрде құрылды деген деректер кездеседі. Алтын Орданың негізін қалаушы Батыйхан 1255 жылға дейін билік құрды. Деректерде Батыйдың 14 жылға жуық билік басында болғандығы туралы айтады. Батыйхан Алтын Орданы билеген кезде Алтын Орда гүлденіп шарықтау шегіне жетті. Сондықтан да көптеген деректерде Сайын хан деген атау берілгендігі туралы деректемелер бар. Ал Сайын хан деген сөз адал және ақылды хан деген мағынада айтылған екен. Алтын Орда мемлекеті құрылғаннан кейін оның астанасы Сарай Бату қазіргі Астрахан маңындағы қала болды. Кейіннен Сарай Беркеде, яғни Еділдің жоғары бойындағы қала екінші астанасы ретінде қарастырылған болатын. Алтын Орда мемлекетінің құрылымына келетін болсақ, айтып өткеніміздей Жошы ұлысының өзі екі қанатқа бөлінді. Яғни олар оң қанат және сол қанат. Оң қанатты Батыйхан басқарса, сол қанатты Орда ежен басқарды. Және де осы Жошы ұлысының құрамында жекелеген иеліктердің болғандығын айтуға болады. Яғни Шайбани иеліктері.
Атап өткеніміздей, Батихан он қанатта Еділ бойынан Дунайға дейінгі аралықта алып жатты. Ал сол қанат Орда Ежен аумағы бұл Шығыс Дешті, Қыпшақ және Сырдария алқабын алып жатқан болатын. Бұл мемлекеттің басқару жүйесіне келетін болсақ, Алтын Орда мемлекеті әскери мемлекет болғандықтан Беклербек қызметі бұл жерде құрметті қызметтердің бірі болды. Беклербек әскери істерді басқарды. Сонымен қатар басқа мемлекеттермен қарым-қатынасты бағалап, жоғары сот құқықтарын да иеленген болатын. Осы сияқты құрметті қызметтің бірі ол кезеңде уәзір болды. Яғни екінші жоғары қызмет ретінде оның қолында жоғары атқарушы билік, яғни қаржы, салық, сауда және мемлекеттің ішкі саяси өмірінің басқа да салалары болған болатын. Тағы да үшінші қызметтің түрі бұл ұлыс белгілер. Бұл басқару сатысында Беклербектен уәзірден кейін тұрды. Бұлардан басқа басқару аппараты мен өзге де құрылымдарға байланысты көптеген қызметтер болған екен. Аталған қызметтер Алтын Орда мемлекетіндегі басқару жүйесін тұрақты түрде басқаруға өз ықпалын тигізген қызметтер екен. Алтын Орда мемлекетінің экономикалық даму кезеңіне келсек, яғни 14-ші ғасырдың бірінші жартысы Өзбек ханның тұсында Алтын Орда экономикалық тұрғыдан гүлденді деп айтуға болады. Осы кезеңде басқа мемлекеттерден келген елшілер, басқа мемлекеттен келген саудагерлер сарайда емін-еркін саудасын жасап еркін жүрді. Яғни бұл жағдай бұл мемлекеттің экономикалық дамуына өзіндік әсерін тигізді. Саудадан түскен қаражат, сонымен қатар басып алынған аумақтардағы әскери табыс мемлекеттің экономикалық қуатын ары қарай дамытты деп айтуға болады. 1312-1342 жылдар аралығында Алтын Орданың билеушісі Өзбек хан болды. Өзбек хан өзінің билеу кезеңінде Алтын Орда мемлекетінде ислам дінін мемлекеттік дін ретінде жариялады. Алтын Орда өзінің осылайша ең жоғарғы өркендеу кезеңіне жетті. Өзбек хан қайтыс болғаннан кейін оның орнына билікке Жәнібек хан келген болатын. Яғни 1342-1357 жылдар аралығында Алтын Орданың билеушісі атанды. Жәнібек ханның тұсындағы Алтын Ордаға келетін болсақ, Жәнібек хан билігі тұсында Алтын Орданың ішкі және сыртқы жағдайы күрделілене түсті. Өйткені ұлыс билеушілері өзінің жеке дара билігін құрғысы келді. Ұлыс билеушілері тек билікке ұмтылып қана қоймай, осы кезеңде Польша, Латвия, Қырымдағы отарлармен қақтығыстарда болды. Сонымен қатар елді жайлаған оба ауруы да Алтын Орда мемлекетін біраз әлсіретті. Бос қаңырап қалған ауылдарда халықтардың болмауы ол да экономикалық тұрғыдан алып қарағанда өзінің кері зиянды әсерін тигізіп отырды. Әзербайжанды Жәнібек хулагулықтармен болған кезеңде Әзербайжанды тартып алып, ол жерде Алтын Орданың құрамына қосты да өзінің ұлы Бердібекті осы жерде билікке қалдырды. Алайда оның ұлы Бердібек негізгі мақсаты Алтын Орданың билеушісі болуы еді. Сондықтан да ол өзі қастандық ұйымдастырып, әкесін биліктен алып, сол Алтын Орданың тағына келді. Алайда ол бары жоғы 1-2 жыл ғана билік құрды. Осылайша Бердібек хан Батиханның ұрпақтарының ішінде мұрагерлікке елік ете алатын ұрпақтардың барлығын қырып салған болатын. Бердібек ханның билігінен кейін Алтын Ордада дүрбелең жылдар басталды. Яғни тарихта дүрбелең жылдар деп аталу себебі бар жоғы 20 жылдың ішінде бұл билікте 25 ханның ауысуы, яғни дүрбелең жылдар болды. Оқушылар, қазір бейне жазбаны тамашалаңыздар. Олық ұлыстың негізін салған Жошы хан, оның баласы Бату, кейінгі Берке хандардың барлығы да төңірегіне түгел билік жүргізгенімен, алыстағы қара қорымға, ұлы қағанға бағынышты болды. Салық жіберіп, жорық олжасымен бөлісіп отырды. Алайда, тым алып империяны бір орталықтан басқару, уақыт өте қиындай берді. Оның үстіне хандар өз ұлыстарын тәуелсіз еліктерге айналдыруға тырысты. Сөйтіп, 1269 жылы бұл үрдіс шарықтау шегіне жетіп, киелі Талаш жерінде Шағатай ұлысының билеушісі Хайду хан,
Жоша, Үгедей аймақтарының билеушілерін шақырып, Моңғол империясынан бөлініп шығуды талқылаған үлкен құрылтай өткізді. Оқушылар, енді Алтын Орда Тоқтамыс ханның кезеңіндегі уақытқа келейік. Тоқтамыс хан немесе Алтын Орданың уақытша күшеюі. Тақ үшін талас өршіген кезеңде Алтын Орда билігі Тоқтамыс ханның қолына тиді. Ол сол кезеңдегі Орда Ежен ұлысындағы Маңғыстау билеушісі Тайқожаның ұлы еді. Тоқтамыс хан Мәуреннахрдың билеушісі болған Әмір Темірдің қолдауымен Алтын Орда билігіне келді. Алайда Алтын Орда билігіне Тоқтамыс хан келгеннен кейін жағдай уақытша ғана жақсарды. Себебі Алтын Орда сол кезеңде дүрбелең кезеңді бастан кешіре отырып ыдыраудың алдында еді. Алтын Орда Тоқтамыс ханның билігінен кейін де шартты түрде мемлекет ретінде өмір сүруін жалғастыра берді. Бірақ ол бұрынғыдай күш-қуатты мемлекет ретінде болмады. Сондықтан да Алтын Орда бірнеше хандықтарға бөлініп кетті. Оқушылар, назар аударып қарасақ, Алтын Орда 15-ші ғасырдың ортасында бірнеше хандықтарға бөлінді. Қазан хандығы, Ноғай ордасы, Қырым хандығы, Сібір хандығы және Астрахан хандығы. Оқушылар, бүгінгі сабақтан алған білімдерімізді пайдалана отырып, енді тапсырмалар бөліміне көшейік. Оқушылар, берілген мәліметтердің ішінде Алтын Орданың ыдырау себептеріндегі қате жауапты таңдаңыз. Оқушылар, өз жауаптарыңызды таңдап болсаңыздар, дұрыс жауаппен тексеріп алыңыздар. Алтын Орданың ыдырауы билік үшін өзара тартыс. Билікке келетін мұрагердің қалмауы, Тоқтамыстың сатқындығы, халық көтерілістері, Әмір Темірдің жаугершілік соғыстары, ұлыстардың дербестікке ұмтылуы бұл ыдыраудың негізгі себептері еді. Ал бұл жердегі қате жауап Ғазауат соғысының басталуы. Сіздердің де жауаптарыңыз осы нұсқамен сәйкес деген ойдамын. Енді келесі тапсырмамызға көшейік. Оқушылар, 15-ші ғасырдың ортасында Алтын Орда неше хандыққа бөлінгенін анықтаңыздар. Алтын Орданың қандай хандықтарға бөлінгендігін анықтап болсақ, енді дұрыс жауаппен тексеріңіздер. Алтын Орда Қазан хандығы, Ноғай ордасы, Қырым хандығы, Сібір хандығы және Астрахан хандығына бөлінген болатын. Оқушылар, сіздердің жауаптарыңыз осы нұсқамен сәйкес деген ойдамын. Жарайсыздар. Бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, Алтын Орда мемлекетінің құрылуымен таныстыңыз. Және Алтын Орда мемлекетінің саяси, мәдени, экономикалық тұрғыдан гүлденуін білдіңіз. Және Алтын Орда мемлекетінің әлсіреу себептерін анықтадыңыз. Осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Здравствуйте, ребята! Мы продолжаем изучать раздел «Древние и современные цивилизации». Тема сегодняшнего урока – «Особые слова для выражения чувств». Сегодня на уроке вы познакомитесь с междометиями и звукоподражательными словами, научитесь употреблять междометия в устной и письменной речи. Сравните пары предложений. Какие из предложений выражают чувства автора? Эмоциональное отношение.
Проверьте себя. Статуя Венеры невероятно прекрасна. Ах, статуя Венеры невероятно прекрасна. Геракл так и не совершил 13-й подвиг. Увы, Геракл так и не совершил 13-й подвиг. Ты был в музее? Ну, ты был в музее? Слова «ах», «увы», «ура» выражают чувства. Эмоциональный фон предложений при употреблении этих слов меняется. Эти слова называются междометиями. Междометие – часть речи, которая выражает, но не называет различные чувства и побуждения. Ах, ох, прочь. Оно не относится ни к самостоятельным, ни служебным частям речи. Междометия бывают непроизводными, ну, эх, то есть не произошли от самостоятельных частей речи, и производными, то есть возникшими из самостоятельных частей речи. Например, ужас – это существительное, от него произошло междометие «ужас». Междометия не изменяются, не являются членами предложения. Междометие выделяется запятой или восклицательным знаком. Ах, какой свежий воздух! Междометие – характерный признак устной речи. В художественных произведениях междометие чаще используют в диалогах. Междометия могут выражать чувства. Это такие междометия, как «ой», «ох», «ах» и другие. Например, «ох, нелегкая эта работа. Слава Богу, ты пришел». Побуждение, команду, приказ, запрет. Это междометие «алло», «эй», «ау», «караул» и прочие. «Эй, вы меня слышите? Чур я первый». Нормы этикета в речи. «Спасибо», «здравствуйте» и другие. «Спасибо, вы хорошо поработали». Потренируемся в употреблении междометий. Восстановите диалог. Вот такой примерный ответ должен у вас получиться. Здравствуй. Ты был на выходных в музее? Привет. Да, был. Ах, там так красиво. Видел ли ты экспозицию, посвященную кочевникам? Ох, это самое интересное, что я видел. Смог ли ты посетить выставку народно-прикладного искусства? Увы, выставка была закрыта. В повести «Дальнейшие приключения в солнечном городе» Николая Марьина у персонажей были говорящие имена. Каждое имя отражало характер или профессию героя. Например, Таблеткин – врач, Попрыгун – непоседа. Подумайте, какими чертами характера обладают и какие междометия часто используют в своей речи следующие персонажи. Ворчун, Крикун, Спасибкин, Недоволькин, Оптимистенко. Уверен, вы хорошо справились с этим заданием. Давайте проверим себя. Ворчун часто ворчит, и междометия, которые он использует – ох, уф, эх. Крикун громко и эмоционально разговаривает. Он использует чаще всего в речи междометия «эй», «эгегей», «господи», «батюшки». Спасибкин – это очень вежливый персонаж. Он общается при помощи междометий «спасибо» и «пожалуйста». Недоволькин – как вы легко догадались, всем всегда недоволен. В его речи превалируют междометия «увы», «ох», «гм», «мда», «эх». Оптимистенко всегда очень радостный. Он выражает свои эмоции при помощи междометий «ура», «супер», «ого», «браво». К междометиям примыкают звукоподражательные слова, которые не выражают ни чувств, ни побуждений к действию, а передают крики животных и птиц, звуки неживой природы. Кукареку, тик-так. Определите, какими междометиями и звукоподражаниями можно заменить предложение. Подсказка. Каждое следующее слово начинается на последнюю букву предыдущего.
Давайте проверим, как вы справились с этим заданием. Звук одного рывка пилы – вжик. Возглас, которым прогоняют курицу – кыш. Выражение кого-либо быстро проскользнувшего – шмык. Звукоподражание собаки – гав. Восклицание, выражающее восторг – вау. Следующее задание – блиц-опрос. Вам нужно как можно быстрее ответить на 4 вопроса. Можно ли задать вопрос к междометию? Может ли междометие связать предложение? Сможем ли мы с помощью одного только междометия построить предложение? Какой вывод можно сделать? Ответ на первый вопрос к междометиям задать вопрос невозможно, потому что они не являются самостоятельными частями речи. На второй вопрос ответ. С помощью междометий нельзя связывать предложения, так как междометия только выражают эмоции. Ответ на третий вопрос. Междометие не является ни подлежащим, ни сказуемым, следовательно, с помощью них нельзя построить предложение. Наконец, четвертый вопрос. Междометие – особые слова для выражения чувств. Они не являются членами предложения. В романе Гарри Гаррисона «Стальная крыса» описывается цивилизация будущего. На далекой планете люди почти утратили способность разговаривать, и их речь состояла только из междометий и других служебных частей речи. Главный герой сумел приспособиться и быстро выучил язык инопланетян. Сумеете ли вы перевести диалоги? Это задание наверняка не вызвало у вас затруднений. Проверьте себя. Дзинь-дзинь, звонит телефон. Алло? Ура? Перевод. Как дела? Все хорошо. Ох, не ура, а эх. Перевод этой фразы. Нет, не хорошо, а плохо. Караул? Совсем плохо? Безвыходная ситуация? Увы. К сожалению, да. Тук-тук. Стук в дверь. Эй, не тук-тук, баю-бай, тик-так. Кто там? Не стучите, я сплю, ведь еще рано. Ням-ням. Перевод этой фразы «завтрак готов». Ура, ням-ням. Этой фразе можно дать перевод «очень хорошо, а что на завтрак?» Ко-ко-ко, яичница. А му-му? Этот вопрос переводится «а молоко будет?» Междометия могут эмоционально украсить нашу речь, но излишнее их употребление приводит к недостаточной информативности высказывания. Оцените свою деятельность на уроке при помощи стратегии 3М. Назовите 3 момента, которые у вас получились лучше всего. Думаю, что у вас получились примерно такие ответы. Я хорошо понял тему междометия. Мне понравилось выполнять задания, я с ними справился. У меня получилось использовать междометия в устной речи. Сегодня на уроке вы познакомились с междометиями и звукоподражательными словами. Научились употреблять междометия в устной и письменной речи. Надеюсь, урок вам понравился. Вы сможете выразить свое отношение к нему при помощи междометий. Ура! Браво! Супер! До свидания! До новых встреч! Жетінші сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес телесабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, қазақ әдебиеті, алгебра,
геометрия, Қазақстан тарихы, география, дүниежүзі тарихы, физика, химия, биология, информатика, ағылшын тілі және орыс тілі мен әдебиеті пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – тіл және технология. Бүгінгі сабақта сіз мәтін бойынша проблемалық сұрақтар құрастырасыз. Мәтіннен жалғаулық және септеулік шылау түрлерін анықтайсыз. Өз тілімен сөйлескен, өз тілімен жазған жұрттың ұлттығы еш уақытта адамы құрмай жоғалмайды. Ұлттың сақталуына да, жоғалуына да себеп болатын нәрсенің ең қуаттысы тілі деп Ахмет Байтұрсынұлы айтқандай, тіл тәуелсіздік тірегі. Бүгінгі ақпараттық технологиялар қарыштап дамыған заманда тіліміздің де технологиялармен бірге өркендеп дамуына жағдай жасау халықтың, яғни сол тілді тұтынушылардың қолында. Оқушылар, олай болса, тапсырмалар орындап, тіл және технология туралы ой тұжырымдайық. Бірінші тапсырмада қазақ тілінде ашылған сайттарды анықтаңыз. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, өз жауаптарыңызды ұсынылған нұсқамен салыстырып көріңіздер. Мемлекеттің қолдауымен ашылған сайттар Kastyup.kz, Binews.kz, тағы басқа. Жекелеген адамдардың күшімен ашылған сайттар Arkamedia.kz, Tarlan.kz, тағы да басқа. Тілдерді дамыту республикалық үйлестіру әдістемелік орталығы ашқан сайттар Тіл әлемі кезет, емле кезет, термин.com, кезет, тағы басқа. Осы секілді қазақ тілінде ашылған сайттардың саны күн санап артып келеді. Бұл сайттардың басты мақсаты – ғаламтор ресурстарындағы мемлекеттік тілдің қолданыс аясын кеңейту. Оқушылар, бүгінгі сабақта сіздер мәтін бойынша проблемалық сұрақтар құрастырасыздар. Проблемалық сұрақтар туралы өткен сабақтарда мәлімет алып қолданғансыздар. Проблемалық сұрақтар проблеманы шешетіндей болжам жасауды, оны негіздеу мен жан-жақты қарастыруды қажет етеді. Оқушылар, олай болса, проблемалық сұрақтар құрастыру үшін ең алдымен мәтінді түсініп оқып алайық. Мәтінді түсініп оқыңыз. Ақпараттық технологияларды, соның ішінде жасанды интеллектіге негізделген технологияларды тіліміздің, тіл білімінің керегіне қалай жараталамыз деген сұрақ баршамызды мазалауы тиіс. Өйткені алдағы уақытта тілдің өміршеңдігі, оның кең қолданысқа енуі көп жағдайда технологияларға тәуелді болмақ. Ақпараттық технологиялар мен ғаламтордың қарқынды дамуы адамдар арасындағы коммуникациялық қарым-қатынасты арттыруда. Бұл өз кезегінде үлкен көлемдегі сандық ақпараттың жинақталуына алып келді. Ақпарат алмасу тек технологиялық қарым-қатынас қана емес, сонымен қатар лингвистикалық құбылыс. Адамдардың тілді пайдалануы, сөз бен сөз тіркестерін қолдануы, мәліметтерді түсінуі сынды мәселелер тіл білімінің маңызды саласына айналып отыр. Әр мемлекет жасанды интеллектіні өз тілінде сөйлетуге тырысуда. Себебі, болашақта есептеу қуаты мықты компьютерлер ғана тілді сақтау және оны дамыту мен тиімді айналса алады. Міне, сондықтан да дамыған елдерде компьютерлік лингвистикаға жете назар аударылып, осы саланы дамытуға қыруар қаражат бөлінеді. Қазақ тілінің алдында тұрған ең өзекті мәселелердің бірі – қазақ тілін технологиялармен жақындастыру.
Өйткені, болашақта бізді қоршаған барлық дүние технологияларға қатысты болмақ. Өздігінен жүретін көліктер мен ұшақтар, ақылды үйлер және басқа да озық технологиялардың көбі дауыспен басқарылады деп болжанып отыр. Біз мемлекеттік тілдің өміршеңдігін қамтамасыз етіп, оның кең қолданысқа енуін қаласақ, онда бар күшімізді тіл мен технологияны кешенді түрде достастыруға жұмсауымыз керек. Міне, оқушылар, біз мәтінді түсініп оқыдық. Енді келесі тапсырманы орындап, мәтін бойынша проблемалық сұрақтар құрастырыңыз. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, өз жауаптарыңызды ұсынылған нұсқамен салыстырып көріңіздер. Мәтін бойынша құрастырылған проблемалық сұрақтарға назар аударайық. Ақпараттық технологияның қоғамға тигізер әсері қандай? Ақпараттық технологиялар қазақ тілінің өркендеуіне кері әсерін тигізуі мүмкін бе? Қазақ тілін ақпараттық технологиялармен қалай жақындастыруға болады? Міне, оқушылар, біз мәтін бойынша проблемалық сұрақтар құрастырдық. Енді осы сұрақтарға ойланып көрейік. Келесі тапсырмада проблемалық сұрақтарға жауап беріңіздер. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, өз жауаптарыңызды ұсынылған нұсқамен салыстырып көріңіздер. Ақпараттық технологияның қоғамға тигізер әсері қандай? Ақпараттық технологиялар мен ғаламтордың қарқынды дамуы адамдар арасындағы коммуникациялық қарым-қатынасты арттыруда. Бұл өз кезегінде үлкен көлемдегі сандық ақпараттың жинақталуына алып келеді. Ақпараттық технологиялар қазақ тілінің өркендеуіне кері әсерін тигізуі мүмкін бе? Ғаламтор қолданушылары қазақ тіліндегі ақпараттың көлемі мен мазмұнына сұраныстың толық қанағаттандырылмауына байланысты көбінесе орыс тіліндегі ақпаратқа жүгінеді. Бұл өз кезегінде қазақ тілінің қолданыс аясын тарылтып, оған деген сұранысты азайтары сөзсіз. Қазақ тілін ақпараттық технологиялармен қалай жақындастыруға болады? Ғаламтор ресурстарындағы қазақ тілінің қолданысын кеңейту үшін кез келген ақпарат ең бірінші қазақ тілінде берілуі керек. Халел Досмұхамедұлы, біздің тәжірибемізде қазақ тілі бай тіл. Тек сөздері ғылым жолына салынып реттелмеген тіл. Қазақ тілі ғылым жолына салынып реттелсе, ешбір жұрттың тілінен кем болатын емес деген. Біз тіліміздің ғылым, техника және ғаламтор тіліне айналуын қаласақ, өз тілімізде ақпараттар іздеп, тілге деген сұранысты арттыруымыз керек. Міне, оқушылар, біз проблемалық сұрақтарға ойланып, жауап беріп те көрдік. Оқушылар, бүгінгі сабақта біз мәтін бойынша проблемалық сұрақтар құрастырумен бірге септеулік және жалғаулық шылау түрлерін анықтайтын боламыз. Жалғаулық шылаулар сөз бен сөзді, сөйлем мен сөйлемді тең дәрежеде байланыстырса, септеулік шылаулар септік тұлғадағы толық мағыналы сөзбен тіркесіп келіп, сөз бен сөзді сабақтастыра байланыстырады. Оқушылар, келесі тапсырмада мәтіннен жалғаулық және септеулік шылау түрлерін анықтаңыз. Ақпараттық технологияларды, соның ішінде жасанды интеллектке негізделген технологияларды тіліміздің, тіл білімінің керегіне қалай жарата аламыз деген сұрақ баршамызды мазалауы тиіс. Өйткені, алдағы уақытта тілдің өміршеңдігі, оның кең қолданысқа енуі көп жағдайда
технологияларға тәуелді болмақ. Қазақ тілінің алдында тұрған ең өзекті мәселелердің бірі – қазақ тілін технологиялармен жақындастыру. Себебі, болашақта бізді қоршыған барлық дүние технологиялармен тығыз байланысты болмақ. Ақпараттық технологиялармен ғаламтордың қарқынды дамуы адамдар арасындағы коммуникациялық қарым-қатынасты арттыруда. Ақпарат алмасу тек технологиялық қарым-қатынас қана емес, сонымен қатар лингвистикалық құбылыс. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, өз жауаптарыңызды дұрыс нұсқасымен салыстырып көріңіздер. Мәтіндегі себеп-салдар мәнді білдіретін өйткені себебі деген шылау мен ыңғайластық мәнді білдіретін мен деген шылау сөз бен сөзді, сөйлем мен сөйлемді тең дәрежеде байланыстырса, қатар деген көмектес септігіне қатысты шылау сөз бен сөзді сабақтастыра байланыстырған екен. Оқушылар, енді келесі тапсырманы орында өз ойыңызды төрт сөйлеммен түйіндеңіз. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, өз жауаптарыңызды ұсынылған нұсқамен салыстырып көріңіздер. Менің ойымша, ғаламтор ресурстарындағы қазақ тіліне деген сұранысты арттыру үшін әр адам ақпараттарды қазақ тілінде беруді өзінен бастауы керек. Кез келген қазақстандық ақпаратты қазақ тілінде қарайтын және іздейтін болса, соған сәйкес сұраныста жоғары болады. Мен оны қазақ тілінде ашылып жатқан сайттармен дәлелдей аламын. Егер сол сайттарға сұраныс болмаса, және оған тіркелетін адам болмаса, ол сайт ашылмас еді. Осыған байланысты, мен ақпараттық технологиялар дамыған заманда қазақ тілінің дамуына өз үлесімді қосып, барлық ақпаратты қазақ тілінде беріп, қазақ тілінде аламын деген қорытындыға келдім. Оқушылар, енді сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта сіз мәтін бойынша проблемалық сұрақтар құрастырдыңыз. Мәтіннен жалғаулық шылау мен септеулік шылау түрлерін анықтадыңыз. Туған тілім – тірлігімнің айғағы. Тілім барда, айтылар сыр ойдағы. Өссе тілім – мен де бірге өсемін. Өсше тілім – мен де бірге өшемін. Оқушылар, қасиетті тіліміздің өркендеуіне өз үлесімізді қосайық. Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар! Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қысқаша көбейту формуларын көмегімен өрнектерді түрлендіру. Бүгінгі сабақта қысқаша көбейту формуларын қолданып, есептеудің тиімді әдістерін үйренесіздер. Ал оқушылар, алдыңғы сабақтарда өткен қысқаша көбейту формуларына тоқталайық. Екі өрнектің квадраттарының айырмасы, екі өрнектің қосындысының квадраты, екі өрнектің айырмасының квадраты, екі өрнектің кубтарының қосындысы, екі өрнектің кубтарының айырмасы, екі өрнектің қосындысының кубы, екі өрнектің айырмасының кубы. Осы формулаларды қолданып, бүгін есептеу жүргіземіз. Ал оқушылар, мына тапсырманы орындайық.
Өрнектің мәнін табыңыз. Берілген А квадрат азайту 2А қосылған 1. Мұндағы А 101-ге тең, минус 9-ға тең, 0,4-ге тең. Шешуі. А квадрат азайту 2А қосылған 1. Бұл екі өрнектің айырмасын квадраты түрінде жазуға болады. А минус 1-дің квадраты. Ал енді А тең 101 болғанда мәнін табайық. Онда А-ның орнына 101-ді қойып есептейміз. 101 азайтылған 1-дің квадраты тең. 101-ден 1-ді азайтайық 100, 100-дің квадраты 10,000 болады. А тең минус 9-ға. Онда А-ның орнына минус 9-ді қойып есептейік. Минус 9 минус 1-дің квадраты тең. Бұл жерде минус 10 шығады, минус 10-ды квадраттайық. Теріс санның квадраты 10 сан, 10-ның квадраты 100, тең 100. Ал енді А тең 0,4. Ал енді А-ның орнына 0,4-ті қойып есептейік. 0,4 азайтылған 1-дің квадраты, одан минус 0,6 шығады квадраттайтын болсақ. Теріс санның квадраты 10 сан, ал 0,6-ның квадраты 0,136 болады. Ал оқушылар мына тапсырманы орындайық. Теңбе-теңдік орындалатында етіп, бос орынды толтырыңыз. Жақшаның ішінде бос орын қосу 2b квадраттың квадраты тең, 9a-ның 4-ші дәрежесі қосу, 12a квадрат b квадрат қосу 4 көбейтілген b-ның 4-ші дәрежесі. Шешуі. Теңдіктің оң жағын қарастырайық. 9 көбейтілген a-ның 4-ші дәрежесі қосу, 12a квадрат b квадрат қосу 4 көбейтілген b-ның 4-ші дәрежесін қысқаша көбейту формуласына келтіріп, мына түрде жазайық. Онда 3a квадраттың квадраты қосу 2 көбейтілген 3a квадрат көбейту 2b квадрат қосу 2b квадраттың квадраты. Ал олай болса, ол қысқаша көбейту формуласы бойынша екі өрнектің қосынысының квадраты түрінде жазылады. Онда 3a квадрат қосу 2b квадраттың квадраты болады. Олай болса, бос орынның орнына біз 3a квадратты қоямыз. Осы өрнекке тең болады. Ал оқушылар, мына тапсырманы орындайық. Теңбе теңдікті дәлелдеңіз. А азайтылған b-ның квадраты тең b азайтылған a-ның квадратына. Ал енді теңдіктің сол жағын қарастырайық. А азайтылған b-ның квадраты тең а квадрат азайту 2ab қосу b квадрат. Ал енді теңдіктің оң жағын қарайық. B азайтылған a-ның квадраты ол b квадрат азайту 2ab қосу a квадрат. Ал енді оларды теңестірейік. Ал бұл жерде теңдік орындалады. Қосылғыштарын орын ауыстырғаннан қосындының мәні өзгермейді. Теңбе теңдік дұрыс. Ал оқушылар енді мына тапсырманы орындайық. Теңбе-теңдікті дәлелдеңіз. Берілгені, минус а минус b-ның квадраты тең а плюс b-ның квадраты. Ал енді теңдіктің оң жағын қарайық. Бұл жерде минус а минус b-ның квадраты тең, минусты жақшан сыртына шығарайық, онда минус а плюс b-ның квадраты тең. Минус 1-дің квадраты көбейту а плюс b-ның квадраты деп жазайық. Минус 1-дің квадраты плюс болады, сонда а плюс b-ның квадраты шығады. Яғни берілген тепе-теңдік дұрыс екен. Ал оқушылар енді мына тапсырманы орындайық. Өрнекті ықшамдаңыз. Берілгені p мен q-дің қосынысының квадраты азайту p мен q-дің айырмасының квадраты. Шешуі. Ал енді бұл жерде біз екі өрнектің қосынысының квадраты, екі өрнектің айырмасының квадраты қысқаша көбейту формуласын еске түсірейік. Онда мына түрде жазамыз. P квадрат қосу 2 көбейтілген PQ қосу Q квадрат. Азайту жақшаның ішінде P квадрат азайту 2 PQ қосу Q квадрат тең. Енді бұл жерде жақшаны ашайық. Жақшаның алдындағы минусқа қарайық, ол жақшан ішіндегі әр мүшені қарама-қарсы таңбаға өзгертеді. Олай болса, p квадрат қосу 2 pq қосу q квадрат азайту p квадрат қосу 2 pq азайту q квадрат тең. p
П квадраттан П квадратта азайтамыз. Нөл болады. Q квадраттан Q квадратта азайтамыз. Нөл болады. 2ПК қосу 2ПК болады 4ПК. Ал оқушылар мына түрдегі тапсырманы орындайық. Тізбектес 2 натурал санның квадраттарының айырмасы тақ сан болатынын дәлелдеңіз. Тізбектес 2 натурал сандарды мына түрде жазайық. А және А қосылған 1. Ал енді онда тізбектес 2 натурал санның квадраттарын айырмасын табамыз. Және шығатын сан тақ сан болатын дәлелдейміз. Онда А квадрат азайту А плюс 1-дің квадраты тең. Бұл жерде 2 өрнектің қосынысының квадратын формуласын қолданамыз. А квадрат азайту және де жақшаның алдындағы минус таңбасына көңіл бөлеміз. Жақшан ішіндегі әр мүше қарама-қарсы таңбаға ауысады. Онда А квадрат азайту А квадрат азайту 2А азайту 1. А квадраттан А квадрат азайтамыз 0 болады. Не қалады? Минус 2А азайтылған 1. Минусты жақшан сыртына шығарайық. Минус жақшан ішінде 2А қосылған 1. Ал енді бұл өрнек тақсан болады ма? Әрине тақсан болады. Аның орнына кез келген санды қоямыз, ол 2-ке көбейтіледі, жұп сан болады. Ал оған 1-ді қоссақ, ол тақсан болады. Ал оқушылар енді мына түрдегі тапсырманы орындайық. Натурал n-нің кез келген мәнінде 4n қосылған 5-тің квадраты азайтылған 9, өрнегінің мәні 8-ге бөлінетінін дәлелдеңіз. Ал олай болса, 4n қосылған 5-тің квадраты, 2 өрнектің қосынысының квадраты формуласын еске түсірейік. Онда мына түрде жазамыз. Тең 4n-нің квадраты қосу 2 еселенген 4n мен 5-тің көбейтінісі қосу 5-тің квадраты. Азайту 9-ды өзгерісіз көшіріп жазамыз. Есептеу жүргіземіз. 4n-ді квадраттаймыз. 16n квадрат болады. 2, 4, n, 5 көбейтіндісі қосу 40n болады. 5-ті квадраттаймыз 25, 9-ды азайтамыз. Плюс 16 болады, тең. Ал енді әр мүшеге қарай ортақ көбейткіш ол 8. Жақшан сыртына шығарып жазайық. 8 көбейтілген 2n квадрат қосу 5n қосу 2. Ал енді бізге сұрақ қойылды. Өрнектің мәні 8-ге бөлінетін дәлелде. Бұл жерде 2 көбейткішінің бірі 8 болып тұр. Онда бұл өрнек 8-ге бөлінетіні айқын. Ал оқушылар, мына түрдегі тапсырманы орындайық. Көбейткіштерге жіктеңіз. 4 азайтылған 25m квадрат қосу 10mn азайту n квадрат. Шешуі. Бұл жерде қысқаша көбейту формуласын 2 түрін қолданамыз. 4-тік 2-нің квадраты түрінде жазайық. Ал бұл жерде қалған қосылғыштарда минусты, ортақ минусты жақшан сыртына шығарамыз. Және қысқаша көбейту формуласына келетіндей, екі өрнектің айырмасының квадратына келетіндей түрлендіріп жазамыз. Онда былай болады. 5m-нің квадраты азайту 2 көбейтілген 5m көбейтілген n қосылған n-нің квадраты. Тең. Ал енді ары қарай 2-нің квадраты азайту, 2 өрнектің айырмасының квадраты түрінде жазсақ, 5m азайтылған n-нің квадраты түрінде жазамыз. Ал келесі қолданатын формуламыз 2 өрнектің квадраттарының айырмасы. Бірінші өрнек 2-ке тең болса, ал екінші өрнек ол 5m азайту n болады. Онда мына түрде жазамыз. 2 азайтылған 5m қосылған n көбейту 2 қосылған 5m азайтылған n болады. Ал оқушылар, мына түрдегі тапсырманы орындайық. Тізбектес 2 тақ санның квадраттарының айырмасы 8-ге бөлінетін көрсетіңіз. Шешуі. Тізбектес 2 тақ сан ол 2-н азайту 1 және 2-н қосу 1. Ал енді олардың квадраттарының айырмасын табайық. Және 8-ге бөлінетінін көрсетейік. Олай болса,
2n қосылған 1-дің квадраты азайту 2n азайтылған 1-дің квадратын есептеп алайық. Одан 2 өрнектің қосынысының квадратын табамыз. Онда 4n квадрат қосу 4n қосу 1 болады. Енді 2 өрнектің айырмасын квадраты минус жақшан ішінде 4n квадрат минус 4n қосылған 1 түрінде жазылады. Бұл жерде жақшаны ашайық. Жақшаның алдындағы минусты ескерек, онда жақшаның ішіндегі әр мүшені қарама-қарсы таңбаға өзгертіп жазамыз. Тең 4n квадрат қосу 4n қосу 1, азайту 4n квадрат қосу 4n азайту 1 болады. Енді 4n квадраттан 4n квадратты азайтамыз 0 болады. 1-ден 1-ді азайтамыз 0 болады. 4n-ге 4n-ді қосамыз. 8 көбейтілген n болады. Олай болса, бұл 8n, 1 көбейткіші 8 болып тұр. Олай болса, ол 8-ге бөлінеді. Ал оқушылар, мына түрдегі тапсырманы орындайық. Тиімді тәсілмен есептеңіз. Бірінші, 5/3 көбейту 4/97. Ал онда мына түрде түрлендіріп жазайық. 5/3-ті 5 қосу 0/3 деп жазайық. Ал 4/97-ні 5 азайтылған 0/3 деп жазайық. Онда қысқаша көбейту формуласын қолдансақ, мына түрде жазуға болады екен. 5-тің квадраты азайту 0/3-тің квадраты тең 5-тің квадраты 25 азайту 0/3-ті квадраттайық 0/10000-нан 9. Ал енді азайтамыз 25-тен 0/10000-нан 9-ды азайтсақ 24/10000-нан 9991 болады екен. Екінші бөлшек берілген алымында 2/4-тің квадраты азайту 2 көбейтілген 0/196 қосу 0/4-тің квадраты. Ал бөлімінде 0/13-тің квадраты қосу 2 көбейтілген 0/121 қосу 0/7-нің квадраты. Ал 0/196-ны мына түрде жазамыз. 2/4 көбейтілген 0/4. 0/121-ді 0/3 көбейтілген 0/7 деп жазамыз. Қалғанын өзгеріссіз қалдырамыз. Сонда бұл жерде алымында да бөлімінде де қысқаша көбейту формуласын қолдануға келеді. Алымында 2 өрнектің айырмасының квадраты болады, бөлімінде 2 өрнектің қосынысының квадраты болады. Тең 2/4 азайту 0/4-тің квадраты, ал бөлімінде 0/3 қосу 0/7-тің квадраты. Есептейік онда 2/4-тен 0/4-ті азайтамыз, 2-ні квадраттаймыз. Бөлу 0/3-ке 0/7-ні қосамыз, 1-ді квадраттаймыз. Ал бұдан 4 шығады. Ал оқушылар, бүгінгі сабақта сіздер қысқаша көбейту формуларын пайдаланып, есептеудің тиімді әдістерін үйрендіңіздер. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – мәліметтердің типтері. Бүгінгі сабақта мәліметтер типінің жіктелуімен танысасыз. Мәліметтерді өңдеу үшін оларды жадта сақтау қажет. Сонымен қатар осы мәліметтерге қалай жүгінеміз? Әдетте адамдар бір-бірін аттарымен шақырады. Сол сияқты осындай тәсіл бағдарламалауда да қолданылады. Жаттың әр бір яшығына, немесе яшықтар тобына өзінің жеке атауы беріледі. Мәліметтер типі бағдарламалауда мәліметтердің мүмкін мәндерінің ауқымы, оларға рұқсат етілген операциялар жиынын
Және бұл мәліметтерді аяқтаудың тәсілін анықтау арқылы оларды бір типке біріктіру жолы. Есте сақтаңыз. Айнымалы бұл атауы бар және қандайда бір мәнді сақтайтын компьютер жадындағы ұяшық. Айнымалының мәні бағдарламаның орындалу кезінде өзгеріп отыруы мүмкін. Ұяшыққа жаңа мән жазған кезде ескі мән өшіріледі. Айнымалыны қалай атау керек? Айнымалының атауы латын әріптерінің және сандарының тізбегінен тұрады. Атау әріптен басталуы тиіс. Айнымалы атауында келесі символдар болмауы тиіс. Үтір, слэш, қос нүкте, көбейту белгісі, сұрақ белгісі, тырнақша белгісі, үлкен және кіші таңбалары. Айнымалы атауы мағынасына сәйкес таңдалады. Мысалы, егер жүрілген жолды есептеу керек болса, онда айнымалы атауын жолдың формуласын жазудан бастайды. Айнымалылар. Меншіктеу операторы тең деп жазылады, айнымалыға мән беру керек. Жазылуы. Латын әрпінің бас әрпі, кіші әрптері, астын сызу символынан басталып, ары қарай латын әрптерінің бас әрптері, кіші әрптері, астын сызу және 0-ден 9-ға дейінгі символдарынан ғана тұру керек. Кілттік сөздер. Айнымалыларды кілттік сөздермен атауға болмайды. Қолдану. Айнымалыны меншіктеу операторынан кейін қолдана аласыз. Бағдарламадағы әрбір атауға бір тип байланысты болып келеді. Компилятор тұрғысынан қатаң бақылауды қажет ететін барлық операциялар типтің сәйкестігіне қарай орындалады. Қателер түзетілмеген жағдайда бағдарлама орындалмайды. Балалар, мәліметтердің қандай типтері болады? Python тілінде мәліметтер типі объекті болып табылады. Мәліметтер құрылымына қарай сандар, жолдар, тізбектер, тізімдер, картеж, сөздіктер болып бөлінеді. Мәліметтер типтері. Бүтін сандар – integer, нақты сандар – float, жолдар – string, тізімдер – list, сөздіктер – дикт, картеж, тапл, логикалық тип, булен. Енді балалар, мәліметтер типтеріне тоқталайық. Ең алдымен сандарды қарастырайық. Python-да сандардың екі типі бар. Integer – бүтін сан, және float – нақты сандар. Бүтін сандар арқылы, мысалы, адам санын белгілеуге болады. Ал нақты сандар арқылы салмақты белгілеуге болады. Келесі тип – жолдар. Python-да дара немесе қос тырнақшаға алынған кез келген мәтін үзіндісі жол саналады. Жолдар әріптерден, символдардан, цифрлардан, бос орындардан, нүкте және үтір белгілерінен тұралады. Келесі мәліметтер типі – логикалық мәліметтер типі. Немесе бұл айнымалылары. Осы айнымалылардың мәндері әр қашан не ақиқат, яғни тұру, не жалған, яғни false, болады. Екі сөзде бас әріппен жазылады. Мәліметтер типін анықтау үшін type функциясы қолданылады. Егер көп мәліметтерді бір жерге сақтау қажет болса, мәліметтер құрылымдарын қолдану қажет. Олардың бірі тізімдер. Тізімдер сандардың, жолдардың, басқа тізімдердің немесе олардың барлығының комбинациясынан тұралады. Жалпы тізім дегеніміз белгілі бір ретпен берілген элементтердің жиынтығы. Тізімдегі элементтерді кез келген уақытта өзгертуге, жоюға немесе жаңа элементтерді енгізуге болады. Картеж дегеніміз
аздап тізімдерге ұқсас, дөңгелек жақшаларға алынатын және өзгермейтін элементтерді сақтайтын мәліметтер құрылымы. Яғни картежде орналасқан элементтерді өзгертуге болмайды. Өзгертіп көрсеңіз қате шығады. Сөздіктер. Картеждерге ұқсас, бірақ оларда кілт индекстер және мәндер болады. Яғни сөздіктегі әрбір элементтің мәні және кілті бар, сөздікте элементтердің ретпен орналасуы қажет емес, және олардың мазмұны өзгертілуі мүмкін. Функция дегеніміз. Бағдарламаның кез келген жерінен хабарласуға болатын код фрагменті. Python-да функцияны dev командасы арқылы құру керек. Одан кейін функцияға ат беріп, ішіне кез келген командаларды теруге болады. Сонан соң осы функцияны аты арқылы бағдарламада шақырып, ішіндегі фрагменттің нәтижесін экранға шығаруға болады. Python-да print, input секілді көп деген орнатылған функциялар бар. Яғни біз dev командасы арқылы өз функциямызды құраламыз. Және біздің функциямызға орнатылған функциялар сияқты белгілі бір әрекетті орындайды. Мәліметтерді айнымалыға жазу. Сан, num, 6 санын меншіктейді. Denum, 3/10 14 санын меншіктейді. Символ, апостроф ішіндегі а меншіктейді. Last name, тырнақша ішіндегі hello world меншіктеледі. Балалар, мына қызықты мәліметке қараңыздар. Python тілінде айнымалының түрін жазудың қажеті жоқ. Балалар, сабағымыздың қорытынды бөлімінде мына тапсырмаларға бірге жауап іздейік. Қатені табыңыз. Дұрысын қарап көрейік. Неліктен? Себебі, айнымалының атауы әрқашан әріптен басталады. Және айнымалының атауында бос орын болмайды. Келесі тапсырма. Қатені табыңыз. Қарайық. Неліктен? Себебі символ апостроф арқылы жазылады. Неліктен? Себебі мәтін тырнақша арқылы жазылады. Балалар, сіздермен бірге мына тапсырманы орындап көрейік. Сәйкестендіріңіз. Integer – бүтін сан. Dict – сөздіктер. Boolean – логикалық тип. Float – нақты сан. String – жолдар. Айнымалы деген не? Нұсқалары. Бағдарлама трансляциясы. Бағдарламалық немесе техникалық құрылғы. Атауы бар және қандай да бір мәнді сақтайтын компьютер жадындағы ұяшық. Пайдаланушыны тікелей тапсырмалардың шешімімен қамтамасыз етеді. Жекелеген іс-әрекеттерді шешеді. Дұрыс нұсқасы. Айнымалы деген атауы бар және қандай да бір мәнді сақтайтын компьютер жадындағы ұяшық. Деректердің логикалық типін табыңыз. Нұсқалары: integer, double, bool, char, string. Дұрыс нұсқасы. Деректердің логикалық типі бул. Келесі сұрақ. Деректердің символдық типін табыңыз. Нұсқалары: integer, double, bool, char, string. Дұрыс
дұрыс нұсқасы. Деректердің символдық типі, чар, жылжымалы, өтір деректер типін табыңыз. Нұсқалары integer, double, float, char, string. Дұрыс нұсқасы. Жылжымалы өтір деректер типі float. Бағдарламалауда айнымалы немен сипатталады. Нұсқалары атымен және типімен. Атымен, атымен және мәнімен. Мәнімен, атымен, мәнімен және типімен. Дұрыс нұсқасы. Бағдарламалауда айнымалы атымен және мәнімен сипатталады. Бағдарламалаумен жұмыс жасау кезінде мәліметтердің бірнеше рет өзгерісі қалай аталады. Нұсқалары белгі, айнымалы, тұрақты, амалдар, функциялар. Дұрыс нұсқасы. Бағдарламалаумен жұмыс жасау кезінде мәліметтердің бірнеше рет өзгерісі айнымалы деп аталады. Балалар, бүгінгі сабақта мәліметтер типінің жіктелуімен таныстыңыздар. Сау болыңыздар! Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы неліктен апиын соғыстары бүгінге дейін Қытай халқының есінде. Бүгінгі сабақта Европалық державалардың отаршылдық экспансиясы кезіндегі Қытай елінің әлеметтік құрылымдық ерекшеліктерін сипаттаймыз. Европа отаршылдық экспансиясының шығыстың дәстүрлі қоғамына тигізген ықпалын сипаттаймыз. Оқушылар, өткен сабақта біз сіздермен Европа отаршылдарының Қытай еліне жүргізген апиын соғыстарын қарастырған болатынбыз. Бірінші апиын соғысында да, екінші апиын соғысында да Қытай мемлекеті тізе бүгіп, әділетсіз келісім шарттарға қол қоюға мәжбүр болды. Міне осы жағдайлар Қытай қоғамын және де көзі ашық білімді шыншилерді бейжай қалдырмады. Міне осыған орай шынши тобы 19-шы ғасырдың соңғы ширегінде Қытайды ауыр дағдарыстан алып шығу жолдарын іздестірді. Осыдан мемлекеттік деңгейде күрделі реформаларды жүргізуге бел буды. Міне осындай реформаторлардың бірі әрі қытайлық ойшыл қайраткер Кан Юй өзінің ұсыныстарын императорға ұсынған болатын. Бұл ұсыныстар император жолдауларында елді жайлаған жемқорлық пен халықтың ауыр жағдайларын баяндады. Дағдарыстан шығудың нақты іс әрекеттерін көрсетіп берді. Және сонымен қатар сол дағдарыстан шығу жолдарын да көрсеткен болатын. Мемлекеттік құрылысты реформа жасау арқылы қайта құруды ұсынды. Елде парламенттік конституциялық монархияны құруды талап етті, сонымен қатар мемлекеттік құрылыс мәдениет білім саласындағы бүкіл мемлекеттік деңгейлерде реформа жасауды ұсынды. Міне, осындай реформаларды жүргізуді ұсынған Кан Юйді сарай қызметкерлері қолдамады. Яғни, осы жерде
қолдау таппады. Бірақ 1898 жылы кәмелеттік жасқа толған жас император Гуан Сюй ғана қолдау көрсетіп, әрекеттер жасай бастады. Оның ішінде реформаны қолдау үшін ұйымдар құрылды. Сонымен қатар газет журналдарда осын идеяны уағыздау басталды. Осы реформалық қозғалыстардың басталуы Европа отаршылдарын алаңдата бастады. Осыған қарсы әретінде өз із әрекеттерінде бастап жіберді. Сөйтіп 1898 жылы Германия Циндауы қаласын басып алды. Англия Коулундке иелік етті. Франция Гуанчжоу Ваньды өзіне қаратты. Сонымен қатар Ресей Порт Артур мен Дальниді бөліп алды. Міне европалық отаршылардың осындай іс-әрекетінен кейін 1898 жылы император Гуан Сюй реформа жүргізуге шешім қабылдайды. Сонымен реформаторлар бастаған топ 100 күннің ішінде Қытай елін өзгеріске әкелетін реформалар қабылдады. Ол әрине император Гуан Сюй бастаған Кан Юве және Лян Цичао реформалар жүргізді. Бұл реформаларды көбі қолдамады, өйткені Цин императорының қолында барлық билік жоқ еді. Осыдан сарай қызметкерлері қолдау көрсетпей, реформаны іске асыра бастағанына 100 күн толғанда төңкеріс жасайды, дағы реформа жүзеге аспай қалады. Осындай жағдайлардан кейін елде одан сайын қиынды жағдайлар туа бастайды. Мысалы, 1898 жылы эхетуандар қоғамы өздерінің ұйымдастырушылығы мен іс-әрекеттерге көше бастайды. Бұл эхетуандардың қоғамын бейбітшілік және әділеттік атынан көтерілген жұдырық деп те атады. Сонымен 1899 жылы эхетуандар қозғалысы тікелей көтерілістерге айнала бастады. Олардың көздегені не? Қытай жерінен барлық шетелдіктерді қуу, тәуелсіздікке қол жеткізу, жат жерліктерге өлім келсін, біз мен мемлекетін қалпына келтіреміз деген ұрандарды тастай бастады. Осы кезде олардың іс-әрекеті қалалардағы шетелдіктердің үйлерін өртеп, ал сол жат жерліктердің өздерін тұтқынға алып, жаппай жазалау әрекеттеріне көшті. Осы эхетуандардың өршіп отырған қозғалысына жауап ретінде Қытайға қарсы 8 держава интервенция жасайды. Бұл 8 державаға Англия, Франция, Германия, АҚШ, Ресей, Жапония, Италия және Австро-Венгрия кірді. 1901 жылы жеңілген Цин үкіметі 8 держава мен қорытынды хаттамаға қол қоюға мәжбүр болады. Бұл хаттама бойынша алдағы уақытта осындай ұйымдарды болдырмау туралы отаршылдарға қарсы қоғамдар құруды болдырмау туралы айтылған болатын. Бірақ оқушылар, эхетуандар қозғалысының нәтижелі жақтары да болды. Эхетуандар көтерілісінен кейін отаршыл державалар Қытайды бөлшектеуден бас тарта бастайды. Сонымен қатар АҚШ өзінің әріптестеріне Қытайды ашық есік саясатын жүргізуді ұсынады. Бұл саясат бойынша Қытай нарығына теңдей құқыққа ие болатын болды. Ал бірақ АҚШ-тың саудагерлері мен капиталистері артықшылыққа ие болды. Ендігі кезекте Қытайда жаңа революциялық толқындар басталды.
Болашақ Қытай төңкерісшілері қалыптасып, олар саяси үйірмелер ұйымдастырып, елді сақтап қалудың нақты қимылдарын, жасау жоспарларын жүзеге асыра бастады. Қытайды ауыр жағдайдан шығарудың жолын іздеген реформалардан кейінгі тағы бір үлкен қозғалыс, ол төңкеріс демократиялық қозғалыс пайда болды. Бұл қозғалыстың көсемі Қытайдың ұлы төңкерісшіл демократы Сун Ятсен болды. Сун Ятсен 1894 жылы Қытайды қайта өркендету қоғамын құрады. Бұл қоғамның мақсаты Манчжур үстемдігін құлату, тәуелсіз Қытай республикасын құру. Сонымен қатар халықтың әл ауқатын жақсарту, нақты реформалық өзгерістер енгізу болатында. Сонымен Сун Ятсеннің идеясы қайда жатты? Идеясы елді республика түрінде дамыту жолын ұсыну. Сын монархиясын құлату, монархиялық биліктен бас тарту және демократиялық билікке көшу. Осындай айқын мақсаттары бар Сун Ятсенді Қытай халқы қолдап, төңкерістік демократиялық қозғалысқа қатысуға ұмтылды. Яғни Сун Ятсенге үлкен сенім артты. Осыдан пісіп жетілген саяси жағдай 20-шы ғасырдың басында Қытайды Синхай төңкерісіне әкеліп, манчжурлық монархиялық билікті жойды. Ал енді оқушылар, біздің тақырыбымыз бойынша тапсырмамызға келейік. Бірінші тапсырмада тарихи тұлғалардың суретін сәйкес келетін ұяшыққа орналастырыңыздар. Жауабы. Реформалық қозғалыстың басшысы және оны жүргізуші қытайлық ойшыл қайраткер ол Кан Ювэй. 1898 жылы елде реформа жүргізу үшін шешім қабылдаған тұлға император Гуан Сюй. Қытайдың ұлы төңкерісшіл демократы Сун Ятсен. Қытай философы, мемлекет қайраткері, реформатор Лян Ци Чао. Оқушылар, жауаптарыңызды дұрыс бердіңіздер деп сенемін. Келесі екінші тапсырмамыз. 1900 жылы Ихитуандар қырғынына жауап ретінде Қытайға қарсы интервенция бастаған 8 державаны көрсетіңіз. Жауабы – Англия, Франция, Германия, АҚШ, Ресей, Жапония, Италия және Австро-Венгрия. Ал енді оқушылар, үшінші тапсырмамызға келейік. Ихитуандар көтерілісінен кейін отаршыл державалар қандай шешім қабылдады? Бұл жауапты да дұрыс бердіңіздер деп ойлаймын. Яғни жауабы Қытайды бөлшектеп алудан бас тарта бастады. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабағымызда біз еуропалық державалардың отаршылдық экспансиясы кезіндегі Қытай елінің әлеуметтік құрылымдық ерекшеліктерін талдадық. Сонымен қатар, Еуропа отаршылдық экспансиясының шығыстың дәстүрлі қоғамына тигізген ықпалын сипаттадық. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.
Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Қазақстанның топырақ түрлері. Бүгінгі сабақта сіздер Қазақстанда топырақ түрлерінің таралуын анықтауды үйренесіздер. Оқушылар, бүгінгі сабақта сабақ мақсатына жету үшін қарастыратын сұрақтарымыз: топырақ картасын қалай оқу керек? Қазақстан аумағында топырақтың таралуы қандай заңдылықтарға бағынады? Және Қазақстан аумағында топырақтың қандай түрлері таралған? Осы сұрақтарды қарастыра отырып, сабақ мақсатына жетеміз деп ойлаймын. Ендеше топырақ картасы дегеніміз не? Топырақ картасын қалай оқимыз? Осыған тоқталатын болсақ, топырақ картасы дегеніміз кез келген аумақтағы топырақтың кеңістіктік орналасуының белгілі бір масштабта картографиялық негізде графикалық бейнеленуі. Яғни топырақ картасында топырақ зоналарының түстері ерекшеленіп белгіленеді, және бір топырақ зонасы келесі топырақ зонасынан айырмашылық жасайтынын көрсетіледі. Сонымен бірге топырақ картасында арнайы шартты белгілер қолданылады, және ондағы қарашірік мөлшері де көрсетілуі мүмкін. Оқушылар, Қазақстан аумағындағы топырақтың таралуы келесі заңдылықтар бойынша анықталады. Бірінші, ендік зоналық бойынша таралған, екінші, биіктік белдеулік бойынша өзгеруі көрсетілген. Яғни ендік зоналық дегеніміз ол Қазақстан аумағы солтүстіктен оңтүстікке дейін 1600 км, батыстан шығысқа дейін 3000 км созылған. Ол, яғни сәйкесінше солтүстіктен оңтүстікке дейін табиғат зоналарының алмасуына байланысты топырақ түрлерінің өзгеруі деген сөз. Яғни бірінші ендік зоналықта табиғат зоналары ендік бағытта өзгереді. Ал келесі биіктік белдеулікке тоқталатын болсақ, ол тауларға қатысты айтылған. Яғни Қазақстан аумағының шығыс, оңтүстік шығыс аумақтары таулы аумақтардан тұрады. Соған байланысты, биіктікке байланысты атмосфера қысымының және температураның өзгеруі ол топырақ түрлерінің өзгеруіне себеп болады. Енді осы заңдылықтардың ішінде бірінші ендік зоналыққа тоқтала кетейік. Яғни ендік зоналық бойынша топырақтың өзгеруіне қандай себеп болуы мүмкін? Бірінші кезекте Қазақстан табиғатының алуан түрлі болуы, ондағы өсімдіктер жамылғысы мен жануарлардың әркелкі болуы осы бірінші топырақ кескіні мен қалыңдығына тікелей әсер етеді. Яғни солтүстіктегі топырақ кескінін оңтүстік аумақтағы топырақ кескінімен салыстырсақ, ондағы қарашірік мөлшері әртүрлі болуы мүмкін. Сонымен қатар, біз өткен сабақтарда топырақ құрылымы деген сабақты өткен кезде топырақты құрылымды топырақ және құрылымсыз топырақ деп екіге бөліп қарастырған едік. Яғни аумақтың үлкен болуы ондағы топырақтың әртүрлі таралуы, яғни құрылымды топырақта және құрылымсыз топырақ аралас түрде кездесетінін білдіреді. Және топырақтың механикалық құрамы әркелікке келеді, және ондағы қарашірік мөлшерде соған сәйкес өзгереді. Яғни өсімдіктер жамылғысы қаншалықты көп болса, соған сәйкес қарашірік мөлшері артады. Қаншалықты өсімдік жамылғысы азайса, соған байланысты қарашірік мөлшері де азая түседі. Яғни бұл аталған анықтамалардың барлығы ендік зоналықты көрсетеді. Оқушылар, енді дүниежүзілік картаға қарай отырып, жалпы Қазақстанға ғана емес, жалпы ендік зоналық бойынша топырақтың өзгеруіне басқа да факторлардың әсер етуін қарастырып өтейік. Дүниежүзілік жер шарының картасына қарайтын болса, Қазақстан экватордың солтүстігінде, яғни солтүстік жарты шарда орналасқан Евразия материгінің орталық бөлігін алып жатыр. Яғни басқа аумақтардағы табиғат зоналарын салыстырмалы түрде қарастырып көретін болсақ, экватордан полюстерге қарай табиғат зоналарының өзгеруіне байланысты топырақтың түрлері де соған сәйкес өзгереді. Мысалы, арктикалық шөл және шөл зоналарында мәңгі қар мен мұздар алып жатыр, ондағы топырақтың құрамы өзгеше, яғни ол жерде өсімдіктер жамылғысы өте аз кездеседі. Сәйкесінше оңтүстікке қарай тайга зонасы, орманды дала, дала, шөл және шөлейт зоналарына қарай топырақтың өзгеруі ол дүниежүзілік жер шарының географиялық орналасуына және ондағы күн сәулесінің әркелкі таралуы, кейбір аумақтарда мұхиттық ағыстарда тікелей әсер етеді климатқа, соған байланысты топырақ әркелкі болып келеді. Оқушылар, біз дүниежүзілік карта бойынша топырақтың таралуына, табиғат зоналарының өзгеруіне қысқаша сипаттама беріп өттік. Ал енді өз мемлекетіміздің территориясына келетін болса, Қазақстан аумағының негізгі 4 табиғат зонасы алып жатыр. Олар солтүстіктен оңтүстікке қарай орманды дала зонасы және дала зонасы, одан оңтүстікте төменге қарай шөлейт, сары түспен боялған және шөл зонасы,
ақшыл сары түспен боялған. Бұнда олардың ауданы да әркелке болады. Сәйкесінше олардағы таралған топырақ түрлеріне келетін болса, қара топырақ, қызғылт, қоңыр, сұр немесе сұрғылт топырақ болып, солтүстіктен оңтүстікке қарай өзгерістерге ұшырайды. Ал енді олардың пайыздық үлесіне келетін болса, Қазақстан аумағын 100% деп алсақ, оның 86% зоналық жазықты топырақтарды құрайды. Яғни солтүстіктен оңтүстікке қарай жазықтар бойлай, олар ендік бағытта таралған. Ал бұл жерде Қазақстанның шығыс аумағын, оңтүстік шығыс аумағындағы биік таулы аумақтарда керісінше олар биіктік белдеулік зоналардың топырағына жатады. Оқушылар Василий Васильевич Докучаев, жалпы топырақтану ғылымының негізін салушы, ол топырақты зерттеген кезде салыстырмалы түрде бірнеше аумақтардың топырақтарын салыстырып көрген еді. Бізде сіздермен бірге экранда берілген топырақтың бірнеше кескіндерін бір-бірімен салыстырып өтейік. Ендіше бірінші кескінге қарайтын болсақ, бұнда тундралы сазды топырақтың кескіні берілген, оған қарайтын болсақ, өсімдік жамылғысын мүлдем кедей екендігін көреміз. Яғни бұл жерде топырақтың біршама тығыз екендігі, бұл тундралы сазды топырақ Евразия материгінің солтүстігінде немесе полюске жақын орналасқан болғандықтан, ондағы топырақта біз қарашырық мөлшерінің аз екенін байқап отырмыз. Ал енді одан оңтүстікке қарай сарғыш топырақ, онда көріп отырғаныңыздай өсімдік жамылғысы бірте-бірте пайда бола бастады. Ол тікелей климатқа да байланысты, және одан кейін шымды сазды топырақты қараңыздар, ол жерде өсімдіктер жамылғысы қалыңдай түсті. Сәйкесінше ондағы қарашырық мөлшерде өзгеріп келе жатыр. Ал енді орманның сұр топырағына келетін болсақ, бұл жерде Қазақстанның солтүстік аумақтарына сәйкес келеді, сонымен бірге қара топырақты аудандар одан оңтүстікте басталады. Ал енді осы топырақ кескіндерін қара топырақ кескінімен салыстыратын болсақ, ең көп қарашырық мөлшері қара топырақта орналасқан. Яғни кескінде көріп отырғанымыздай, топырақтың беткі қабатын минералдарға бай екенін, қарашырыққа бай екенін көруімізге болады. Яғни бұл Қазақстанның көп жағдайларда егістік алқаптарын, яғни ауыл шаруашылық мақсатта көптеген дәнді дақылдарды немесе басқа да өнімдерді алуға мүмкіншілік бар деген сөз. Одан оңтүстікке қарай қызғылт топырақ, онда қарашырық мөлшері азая түскен, және сортаң топыраққа келген кезде олардың өсімдіктердің жамылғысы біршама азайып кеткендігін көруімізге болады. Яғни бұл жерде жауын шашын мөлшері аз, ылғалдылық жетіспеушілігінен ол жерде тұздың көбеюі, яғни топырақтың тұздануы сортаң топыраққа айналып кетуін көруімізге болады. Оқушылар, біз топырақтың кескіндерін бір-бірімен салыстырып, айырмашылығын көрдік, ондағы қарашырық мөлшерін салыстырмалы түрде талдау жасадық. Ал енді келесі біздің қарастыратынымыз биіктік белдеулердегі топырақтың таралу заңдылықтарына тоқтала кетейік. Яғни биіктік белдеулерінде топырақ қалай айырмашылық жасайды, неліктен осы сұрақтарға тоқталатын болсақ, бұл теңіз деңгейінен биіктігіне байланысты. Жалпы теңіз деңгейінен 3000 метр биіктікте поляр мұздары орналасса, ал одан 3000 метрден төменге қарай Альп шалғындары, тайга зонасы, аралас ормандар, тропиктік ормандар, яғни олардың биіктігі осыған байланысты өзгере береді. Яғни олардың биіктігі төмендеген сайын олардағы ағаш түрлерінде өзгеруін көріп отырмыз. Бұл жалпы заңдылыққа қатысты айтылған, яғни бір аумақта бұлардың барлығы реттілікпен кездесу мүмкін емес. Яғни бұл тропикалық ормандар экваторға жақын аумақта болса, керісінше тайга зоналар ол солтүстікте, қоңыржай белдеудің солтүстігінде орналасқан. Ал Альп шалғындары мен поляр мұздары ол жер шарының солтүстік аумақтарына байланысты болып келеді. Ал енді бұл жерде топырақ түрлерінің таралу ол топырақтың таудың етегінен шыңына байланысты өзгереді. Онда температура өзгеруіне байланысты, қысым өзгеруіне байланысты осылай әркелке болып келеді. Ал кейбір тауларда топырақ түрлерінің атаулары өсімдік түрлерінің атауларына сәйкес келуі мүмкін. Ал енді бұлардың ауданына келетін болса, Қазақстан аумағының жалпы 12,5% осы таулы аумақтардағы биіктік белдеулерге тән топырақтар алып жатыр. Оқушылар, біз Қазақстан аумағындағы биіктік белдеулер бойынша топырақтың таралу заңдылықтарын қарастырып өттік. Енді нақты бір нысан бойынша талдап көрейік. Яғни бізге берілген Алтай тауының топырағы және оның биіктік бойынша өзгеру графикасы берілген. Яғни бұл жерде биіктікке байланысты қарап отырсаңыздар, 3500 метр мен 5000 метр аралығында қар мен мұздықтар белдеуі,
3500 метр мен 2500 метр аралығында альпілік таулы шалғынды белдеу мен субальпілік таулы шалғынды белдеу орналасқан. Одан оңтүстікке қарай ормандық сур белдеу, таулы сарғыш белдеу топырағы және таулы қара топырақ белдеу орналасқан. Яғни қара топырақ оңтүстікке қарай орналасуының себебі бұл жерде ылғалдылық өте жоғары. Солтүстіктегі топырақтың әркелке болып келуіне тау жыныстарының үгілуі, олардың өзгерістерге ұшырауы, мүжілуі, олардың яғни топырақпен араласып кетуі осы аудандардағы топырақтың біршама әркелке екендігін көрсетеді. Бірақ таулы қара топырақ жалпы ендік зоналық бағыттағы орналасқан дала зонасының қара топырағынан біршама айырмашылық жасайды. Өйткені бұл жерде ылғалдылық салыстырмалы түрде жоғары, сондықтан ол жерде қарашық мөлшері аз болып келеді. Өйткені көп уақыт бойы сулы аумақта жатқан яғни өсімдіктер мен олардың қалдықтары біршама ылғалды болып келеді. Сондықтан олардың құрамында қарашық салыстырмалы түрде дала зонасымен салыстырғанда аз болуы мүмкін. Бұндай аумақтардың топырақтары көп жағдайларда жайылымдық жерлерге қолданылады және сонымен бірге оларды арнайы тастардан тазарту арқылы егіншілік аумаққа аз бөлігі пайдалануы мүмкін. Оқушылар таулы аумақтың топырақтарын жалпы ендік зоналық бағытта орналасқан жазықтық аумақтағы топырақтардан айырмашылығына келетін болсақ, бұл жерде негізгі ескерілетін нәрсе бұл жерде таулы аумақтың топырақтары көп жағдайларда жаңарып отырады. Яғни ол жерде тау жыныстарының үгілуі, олардың өзгерістерге ұшырауы, яғни аналық тау жыныстарының ұдайы жаңарып отыруымен ерекшеленеді. Оқушылар, біз сіздермен өткен сабақта топырақ кескінін қарастырған кезімізде оларды А, Б, С деңгейлерге бөліп қарастырған едік. Енді олардың таулы аумақтағы топырақтың кескінінің ерекшелігіне қарастырып өтейік. Бұл жерде орман төсемі орналасқан, А қабатының жоғарғы бөлігінде, одан кейін қарашірік қосалқы қабаты. Бұл жерде А2 шайлу қабатына келген кезде олардың біршама өзгерістерге ұшырағанын көреміз. Яғни өткен ылғалдың көп болғандығынан, яғни құрамындағы қарашірік пен қарашіріктің аз болуы және тұздың мүлдем кездеспеуі тән. Өйткені оның құрамында ылғал көп болғандықтан тұздар еріп кетеді, нәтижесінде ол жерде мүлдем тұз болмауы мүмкін. Ал Б қабатына келетін болсақ, шайылу қабаты, бұл жерде саз көп болып келеді және сулы болғандықтан олардың салмағы ауыр болып біршама тығыз болады. Және олардың бұл Б қабаты сүзгі рөлін атқарады, ал С қабатына келетін болсақ, бұнда аналық тау жынысы орналасқан, яғни мұнда қарашір қабаты кездеспейді деп айтуға болады. Оқушылар, ендеше Қазақстан аумағында биіктік белдеулер бойынша топырақтың өзгеруін қарастырып көрек. Яғни Алтай тауларында таулы қызғылт және таулы қара топырақ белдеуі кездессе, ал оңтүстіктегі Тянь-Шань тауларында сұр топырақ, таулы қоңыр, таулы шалғынды және субальпілік және альпілік топырақтар аралас түрде кездеседі. Салыстырмалы түрде, яғни қара топырақ оңтүстікте кездеспейді. Оқушылар, ендеше тапсырмаға назар аударыңыздар. Тау топырағының ерекшелігі қандай? Неліктен таулы жерлерде қарашірік мөлшері аз болады? Ендеше жауабына назар аударыңыздар. Таулы аумақтардың топырағы әркелкі болуы, ол көп уақыт бойы ылғалға байланысты, қар жамылғысы мен мұз жамылғысы тікелей әсер етеді. Соған байланысты ылғалдың көп болуы ол жерде қарашірік мөлшерінің біршама аз болуына тікелей әсер етеді. Оқушылар, сіздер бүгін Қазақстанда топырақ түрлерінің таралуын анықтауды үйрендіңіздер. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сегізінші сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес телесабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, қазақ әдебиеті, алгебра, геометрия, Қазақстан тарихы, география, дүниежүзі тарихы, физика, химия, биология, информатика, ағылшын тілі және орыс тілі мен әдебиеті пәндері бойынша білім алады.
Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы биоалуан түрлілік. Бүгінгі сабақта мәтінде негізгі деректерді анықтайсыз, негізгі деректерден графиктік мәтін жасайсыз, пысықтауыштың мағыналық түрлерін ажыратасыз. Табиғатты қорғау адамзаттың парызы. Биоалуан түрлілік барша тірі организмдерді сақтап қорғайды. Сонымен қатар адамзатты шексіз ұзақ уақыт энергетикалық, техникалық және басқа ресурстармен қамтамасыз етудің жалғыз көзі. Сонымен қатар биоалуан түрлілік экожүйелердің тепе-теңдігін сақтайды, биотикалық түрлердің тұрақтылығын қамтамасыз етеді. Өнеркәсіп, балық шаруашылығы, мал шаруашылығы, дәріхана және ауыл шаруашылығы қызметі сияқты салаларда таза ауа мен суды жеткізуде қолданылады. Биоалуан түрліктің жоғары болуы экономикалық өсімге және ауыл шаруашылығының технология мен ғылымның дамуына ықпал етеді. Олай болса, оқушылар, биоалуан түрлікті сақтау мен айналысатын ұйымдар жайында бейне материалды бірге тамашалайық. Арқаның бетпақ деген даласы бар, бетпақ шырын ойлы қырлы панасы бар, сол жерде ел жоқ көл жоқ, өсіп өнген жәндіктің кейек деген баласы бар. Еліміздегі биоалуан түрлілікті сақтау ұйымына жүктелген мінде жеңіл емес. Жан жануарлардың түрін сақтап қана қоймай, санын да көбейту керек. Сол үшін оңтүстіктегі Алтын Емел ұлттық саябағынан бірнеше құландарды тікұшаққа салып, орталыққа көшіру жұмыстарын қолға алды. Негізгі мекендері орталық Қазақстан болғандықтан құландар бұл жерде еш жатсынбаған. Құлан, ақбөкен, киіктердің бетпақ далада көптеп жүруі топырақты қопсытып, ауыл шаруашылығы өнімдерінің өсіміне орасан пайдасын тигізеді. Әртүрлі жобаларымыз бар, яғни киік мүйізінің заңсыз саудасына қарсы әртүрлі мемлекетпен, мемлекеттік органдармен бірлесіп атқарып жатқан жұмыстарымыз бар. Мысалы, біз киік мүйізінің иісін сезе алатын Қазақстандағы алғашқы иттерді даярлауды бастадық. Бұл иттер қазіргі таңда біздің кеден орындарында, яғни шекаралық қызметтік жерлерде қазір қызмет етіп жатыр. Қазақстандағы киіктер Орал, Бетпақтала, Үстіртте мекен етеді. Олар арнайы GPS құрылғысымен бақыланады. Үнемі көшіп жүретін жануар болғандықтан ізі де шимай шатпақ. Оңайлықпен ұстатпайды. Бір жерде 4 күннен артық тұрақтамайды. Киіктер ауруға көп шалдығатыны белгілі. Сондықтан оларға екпе үнемі салынып тұрады. Дәріні киіктің температурасы 45 градустан асқанда ғана егеді. Биылғы жылы киіктерді жоғарыдан бақылау үшін арнайы фото, видеоға түсіре алатын тікұшақты қолданысқа енгіздік. Ол үзіліссіз 5 сағат бойы жұмыс жасай алады. Және мынадай қарғымен олардың қайда, қалай жүргенін біліп отырамыз. Біз үшін әр киіктің амандығы маңызды. Киік азайса, қыран бүркіт пен қасқырдың да саны азаяды. Ал қасқыр азайса, табиғатқа орасан зиян келеді. Себебі қасқыр орман санитары. Сондықтан Қазақстан биоалуан түрлілікті сақтаушылар қызыл кітапқа енген киіктерді қорғауда сақтық шараларын жыл сайын күшейтіп отыр. Бейне материалдағы ақпарат түсінікті болса, бірінші тапсырма – директорлеріне түсініктеме беріңіз. Дерек хабар ошар бұрыннан көпшілікке белгілі таныс мағлұмат. Енді сіздер ғылыми дерек, тарихи дерек, статистикалық дерек дегеніміз не деген сұраққа жауап беріңіздер. Жауаптарыңыз дайын болса, тексеріп алыңыздар. Ғылыми дерек – ғылымдағы ізденіс нәтижесі, табылған мәлімет, оқиғалар дәйегі. Тарихи дерек – тарихи процесті айқындайтын және адамзат қоғамының өткенін зерттеуге мүмкіндік беретін барлық объектілер. Статистикалық дерек – мәліметтердің сандық көрсеткіші. Келесі тапсырма – мәтінді мұқият оқып, негізгі деректерді анықтаңыз. Мәтінді бірге оқиық.
Экология ғылымы ең маңызды биоалуан түрлілік туралы ғылымды зерттейді. Тірі материя маңызды үш деңгейге бөлінеді. Ағзадан төмен молекулярлық, клеткалық, ұлпалық және мүшелер жүйесіндегі деңгейлерді біріктіреді. Ағзалық ол ағзалық жүйені құрайды. Ағзадан жоғары популяциялық түр жүйесін, экологиялық жүйені және биосфераны қамтиды. Биоалуан түрлік үш деңгейде кездеседі. Органикалық молекулаларсыз тіршілік болмайды. Орфологиялық деңгейде құрылымдық жасушасыз, ұлпасыз, мүшелерсіз тіршілік болмайды. Түрде, популяцияда ағзасыз жүйе құралмайды. Табиғаттағы барлық биологиялық процестер биосфера мен экожүйелерден тыс жүрмейді. Осыдан биоалуан түрліктің үш үлкен бұтағы тарайды. Әр бұтағы деңгейлерге бөлінеді. Биоалуан түрліктің әр деңгейі бөлімдерге бөлінеді. Биоалуан түрліктің жоғары деңгейінде әр түрлі экожүйелер және ландшафтар орналасады. Табиғатта бір текті мекен орталары болмайды. Табиғатта жануарлардың биоалуан түрлігі көптеген белгілерге тәуелді болады. Кез келген түрде немесе экожүйеде үш негізгі әр түрлілік болады. Генетикалық, экологиялық, ландшафтық. Кейбір түрдегі жануарлардың түрлері басқа дара түрлермен еркін шағылысып, ұрпақ береді. Жауаптарыңыз дайын болса, тексеріп алыңыздар. Мәтіндегі негізгі деректер. Тірі материя маңызды үш деңгейге бөлінеді. Ағзадан төмен, ағзалық, ағзадан жоғары. Биоалуан түрлік үш деңгейде кездеседі. Органикалық молекуларсыз тіршілік болмайды. Морфологиялық деңгейде құрылымдық жасушасыз, ұлпасыз, мүшелерсіз тіршілік болмайды. Түрде, популяцияда ағзасыз жүйе құралмайды. Кез келген түрде немесе экожүйеде үш негізгі әр түрлілік болады. Генетикалық, экологиялық, ландшафтық. Олай болса оқушылар, келесі тапсырма, негізгі деректерден графиктік мәтін жасаңыз. Дайын болсаңыздар, жауаптарыңызды тексеріп алыңыздар. Биоалуан түрлілік. Түрде немесе экожүйедегі үш негізгі әр түрлілік. Генетикалық, экологиялық, ландшафтық. Тірі материяның үш деңгейі. Ағзадан төмен, ағзалық, ағзадан жоғары. Биоалуан түрлілік үш деңгейде кездеседі. Бірінші. Органикалық молекуларсыз тіршілік болмайды. Екінші, морфологиялық деңгейде құрылымдық жасушасыз, ұлпасыз, мүшелерсіз тіршілік болмайды. Үшінші, түрде популяцияда ағзасыз жүйе құралмайды. Оқушылар, келесі тапсырманы орындамас бұрын пысықтауыштың анықтамасына назар аударыңыздар. Пысықтауыш дегеніміз етістіктен болған баяндауышты мекен, мезгіл, қимылсын мен себеп, мақсат жағынан айқындап тұратын сөйлемнің тұрлаусыз мүшесі. Пысықтауыштың негізгі белгілері. Іс-қимылды мезгіл, мекен, мақсат, сын қимыл, себеп, мөлшер жағынан пысықтап тұрады. Қашан, қайда, қалай, неге, не үшін, неліктен тағы басқа сұрақтарға жауап береді. Байланысу түрлері меңгеру, жанасу және қабысу. Пысықтауыш болатын сөз таптары. Үстеу, барыс, жатыс, шығыс септігінде тұрған зат есім, сан есім, еліктеуіш сөздер көсемше. Пысықтауыштың алты мағыналық түрлері болады. Олар мезгіл пысықтауыш, мекен пысықтауыш, мақсат пысықтауыш, амал пысықтауыш,
себеп пысықтауыш, мөлшер пысықтауыш. Олай болса оқушылар, теориялық білімімізді келесі тапсырмада бекітіп алайық. Сөйлемдердегі пысықтауыштың мағыналық түрлерін ажыратыңыз. Сөйлемдерге назар аударыңыздар. Бірінші, қорғалжын қорығында ақ қайран, алабұға, және торда сияқты балықтар тіршілік етеді. Екінші, жануарларды заңсыз атқандықтан жазаланды. Үшінші, жануарларды қорғау үшін ұйымдар құрылды. Төртінші, аттар ақырын, асықпай, бүлік-бүлік желеді. Бесінші, бір жыл бұрын ақбөкендер саны төмен деңгейде болды. Алтыншы, қарлыға шауада ұзақ ұшалады. Жауаптарыңыз дайын болса, тексеріп алыңыздар. Қорғалжын қорығында ақ қайран, алабұға және торта сияқты балықтар тіршілік етеді. Қай жерде тіршілік етеді? Бұл бізде мекен пысықтауыш болады. Келесі, жануарларды заңсыз атқандықтан жазаланды. Не себептен жазаланды? Заңсыз атқандықтан жазаланды. Бұл бізде себеп пысықтауыш болады. Жануарларды қорғау үшін ұйымдар құрылды. Ұйымдар не үшін құрылды? Бұл бізде мақсат пысықтауыш болады. Аттар ақырын асықпай бүлік-бүлік желеді. Аттар қалай желеді? Ақырын асықпай бүлік-бүлік желеді. Бұл амал пысықтауыш. Бір жыл бұрын ақбөкендер саны төмен деңгейде болды. Қашан? Бір жыл бұрын. Бұл мезгіл пысықтауыш. Қарлығаш ауада ұзақ ұша алады. Қарлығаш ауада қанша ұша алады? Бұл мөлшер пысықтауыш. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгін сіздер мәтіне негізгі деректерді анықтап, одан графиктік мәтін жасадыңыздар, пысықтауыштың мағыналық түрлерін ажыратуды үйрендіңіздер. Табиғатты танудың ең сенімді құралы – бақылау мен тәжірибе. Галилео Галилей. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар! Здравствуйте, ребята! Продолжаем изучать раздел «Мир живой природы». Тема урока. Чингиз Айтматов. Плаха. Сегодня на уроке вы познакомитесь с творчеством Чингиза Турикуловича Айтматова, проанализируете идейно-тематическое содержание романа «Плаха», составите цитатный план, будете рассуждать в диалоге на актуальную тему современности. Ребята, переходим к словарной работе. Сравните значение слова «плаха». Роман «Плаха» – сложное многоплановое произведение, в котором переплетаются несколько сюжетных линий. Это роман о сложной трагической судьбе человека и природы. Все мы на одной плахе. Ребята, давайте обратимся к значению этого слова. У данного слова три значения. Первое значение – кусок бревна, расколотого или распиленного вдоль. Это помост, на котором совершалась казнь. Третье значение переносное – обрекать себя на неминуемую гибель. Ответьте на следующие вопросы. Какие ассоциации возникают у вас со словом «плаха»? Какое значение имеет слово в контексте произведения? Слова ассоциации. Плаха
возмездие, жаза. Плаха – правда и истина, шындық және ақиқат. В произведении плаха – это образ-символ, является носителем главной идеи произведения. Трагические судьбы главных героев также являются ее выражением. Ребята, познакомимся с кратким содержанием романа. Судьбы людей в романе тесно переплетены судьбой волков – Акбары и Ташчайнара. Они вынуждены покинуть степь, где развернулась охота на сайгаков. Гибнут их волчата, их первое потомство. Пара волков ушла ближе к горам, к озеру, но и родившиеся там щенки погибли, когда люди подожгли камыши вокруг озера. Акбара и Ташчайнар перебрались в горы, надеясь, что там они спасутся от людей. Но Базарбай украл волчат у Акбары, чтобы продать их на базаре, а деньги пропил. Волчица тоскует по своим детенышам, воет по ночам, не зная, как излить свое материнское тепло и ласку. Трагедия волков обернулась человеческим горем. Погибают герои романа. В безысходности остается Бастон, убивший нечаянно своего собственного ребенка. Ребята, переходим к анализу произведения. Стратегия «Кубик Блума». Куб имеет следующие грани. Объясни, назови, поделись. Объясните, что символизируют имена волков. Назовите героев, чьи судьбы тесно переплетаются в романе. Поделитесь, почему роман имеет такое название «Плаха». Ребята, на экране ответы, которые вы, возможно, дали. Акбара великая, считалась головою и умом. Ташчайнар – переламывающий камни, камнедробитель, сила, уничтожающая все перед собой. Пара волков Акбара и Ташчайнар – герои этого произведения. Также героями произведения являются Чабан Базарбай, Бастон, Гюлюмкан, их сын Кинжеш. Герои романа сами привели себя на плаху, к казни, к моральной, духовной, физической. Проблемным вопросом всего произведения является следующее выражение. Почему человек и природа находятся на одной плахе? Чтобы найти ответ на данный вопрос, проанализируем отдельные фрагменты романа и дадим ответы на следующие вопросы. Первый эпизод – предыстория пары волков. Почему повествование о паре волков начинается в Майнкумском заповеднике? Погоня в Майнкумской саванне. Почему погибают волчата? Трагедия в Приалдашских камышах. Почему человек вновь вмешивается в жизнь природы? Боль при Иссык-Кульской котловины. Почему гибнет последнее потомство волков? Чувство волчицы и человека. Почему трагедия двух миров общая? Ребята, проверим себя. Природная среда обитания волков – степные просторы. Волчья стая окружила сайгаков, но внезапно появились вертолеты. Кружась в воздухе, они гнали испуганное стадо. В конце погони из волков в живых остались только Акбара и Ташчайнар. Двое их волчат погибли под копытами безумной массы. Третьего застрелил охотник. Целый год Акбара и Ташчайнар прожили в Приалдашских камышах, где у них родилось 5 волчат. Но вскоре и здесь начали строить дорогу к горно-рудной разработке, и древние камыши подожгли. Снова волчата погибли, и снова Акбаре и Ташчайнару пришлось уходить. Базарбай крадет волчат из логова и продает за водку. Гибнет потомство волков и сами волки. Человек в погоне за волчицей убивает своего сына, а значит,
и свое будущее. Ребята, выполните следующее задание. Определите поначалу цитат, какое место в развитии сюжета занимает данный эпизод. Найдите этот фрагмент в произведении и допишите цитаты. Ребята, давайте проверим, как вы справились с заданиями. Отрывок относится к элементу кульминации в произведении. Цитаты. «Волчица решилась так близко подойти к человеческому жилью, потому что на подворье было пусто. И вот Акбара стояла перед малышом. Как отрадно было бы, думалось ей, если бы этот человеческий детеныш жил в ее логове под свесом скалы». Осторожно, чтобы не поранить шейку, волчица ухватила малыша за ворот курточки и резким рывком перекинула на загривок. Так волки утаскивают из стада ягнят. А теперь прочитаем продолжение этого фрагмента и проанализируем далее нашу работу. Крики погони лишь взбодоражили Акбару, распалили волчий инстинкт, и она решила не выпускать своей добычи. Мертвой хваткой, держа малыша за шиворот, волчица упорно бежала вперед, уходила все дальше в горы, и даже когда позади прогремел выстрел, и пуля просвистела у нее над головой, не бросила своей ноши. А малыш все плакал, звал отца, звал мать. И Бастон снова выстрелил в воздух, не зная, чем еще устрашить волчицу. Но и этот выстрел не испугал ее. Акбара продолжала удаляться в сторону каменных завалов, а уж там ей ничего не стоило запутать следы и скрыться из виду. Бастон пришел в отчаяние. Как спасти ребенка? Что делать? За что такое чудовищное наказание свалилось на них? За какие грехи? «Брось мальчика, Акбара! Брось! Прошу тебя! Оставь нам нашего сына!» Задыхаясь и хрипя, как запаленная лошадь, молил он на бегу похитительницу. Услышит ли мольбы человека волчица? И в третий раз выстрелил Бастон в воздух, и снова пуля просвистела над головой зверя. Каменные завалы все приближались. В обойме теперь было всего два патрона. Понимая, что еще минута, и он упустит последний шанс, Бастон решился выстрелить по волчице. С разбега припал на колено и стал целиться. Он метил по ногам, только по ногам, но ему никак не удавалось прицелиться. Грудь ходила ходуном, руки тряслись, перестали слушаться. И все же он попытался собраться с силами. И, глядя в дергающуюся прорезь прицела, как скачет, точно бы плывет по бурным волнам волчица, прицелился и спустил курок. Мимо. Пуля, взбурлив пыль рядом с целью, прошла по низу. Бастон перезарядил ружье, дослал в патронник последний патрон, снова прицелился и даже не услышал собственного выстрела, а только увидел, как волчица подпрыгнула и завалилась на бок. Вскинув винтовку на плечо, Бастон будто бы во сне подбежал к упавшей Акбаре. Ему казалось, что он бежит так медленно и долго, словно плывет в каком-то пустом пространстве. И вот, наконец, похолодев, точно на дворе стояла стужа, он подбежал к волчице и согнулся в три погибели, закачался, корчась в немом крике. Акбара была еще жива, а рядом с ней лежал бездыханный, с простреленной грудью малыш. А мир, утративший звуки, безмолвствовал. Он исчез, его не стало, на его месте остался только бушующий огненный мрак. Ребята, вы должны были составить цитатный план к данному отрывку. Давайте проверим, как вы справились с работой. Первый пункт. Как спасти ребенка? Что делать? За что такое чудовищное наказание свалилось на них? За какие грехи? Второй пункт. Брось мальчика, Акбара! Брось, прошу тебя, оставь нам нашего сына! Третий пункт. Бастон перезарядил ружье, дослал в патронник последний патрон, снова прицелился и даже не услышал собственного выстрела. Четвертый пункт. Бастон будто во сне
побежал к упавшей Акбаре. Пятый пункт. Акбара была еще жива, а рядом с ней лежал бездыханный, с простреленной грудью малыш. Шестой пункт. Амир, утративший звуки, безмолвствовал. Ребята, теперь вас ждет творческая работа. Составьте диалог с учителем на тему, что мы должны сделать, чтобы не оказаться на плахе. На экране примерный образец диалога. Какое впечатление произвело на вас изучение романа? Конечно, эмоции от прочтения отрывков из произведения очень сильны, так как сюжет драматичен. Какова цена восхождения на плаху в романе для человека? Хочу ответить на вопрос цитатой из книги. «И вот конец света», — сказал вслух Бастон. Ему открылась страшная истина. Весь мир до сих пор заключался в нем самом, и ему, этому миру, пришел конец. Действительно, это его великая катастрофа. Что мы можем сделать, чтобы не допустить этого? Каждый должен чувствовать свою обязанность сохранять, обогащать и передавать дальше, что нам оставило старшее поколение и природа. Бесспорно, надо всем нам задуматься над проблемой нравственных ценностей, над проблемой добра и зла, над проблемой совести. Мы с вами закончили изучение романа. Каждый герой романа выбрал свою дорогу к плахе. Каких действий ждет от нас Земля? Допишите глаголы в следующем отрывке. Прости, Земля, прости, прости. Мы, люди, так тебя обидели. Груз совести за это нам нести. Ребята, роман «Плаха» – очень сложное многоплановое произведение. Это призыв одуматься, осознать все то, что сделал человек. Сегодня на уроке мы познакомились с творчеством Айтматова, анализировали идейно-тематическое содержание романа «Плаха», составили цитатный план, рассуждали в диалоге на актуальную тему современности. Урок завершен. Думаю, вам было интересно. Я прощаюсь. До свидания. Сәлеметсіздер ме, оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – мәтінді есепті шығару. Бүгінгі сабақта мәтінді есепті квадрат теңдеулердің және бөлшек рационал теңдеулердің көмегімен шешуді үйренесіз. Ал балалар, бірге отырып бірнеше тапсырма орындайық. Залдағы бір қатардағы орындар саны ондағы қатарлар санынан 8-ге артық. Егер залдағы барлық орындар саны 884 болса, қатарлар саны қанша? Өзіміз белгілеу енгізейік. Қатар саны x, орын саны x қосылған 8. Барлығы 884. Есеп шартына сәйкес теңдеу құрамыз. X көбейтілген x қосылған 8 тең 884. Енді осы құрылған теңдеуді шешейік. X-ті X-ке көбейтеміз X квадрат, қосылған X-ті 8-ге көбейтеміз 8X, 884-ті теңдіктің сол жақ бетіне өткіземіз, минус 884 тең 0. Шыққан квадрат теңдеуді шешеміз. Бұл жерде квадрат теңдеудің B коэффициенті жұп болғандықтан келесі формуланы пайдаланайық. B тең 8, тең 2 көбейтілген 4 ретінде қарастырамыз. Олай болса, дискриминант тең 4 көбейтілген 4-тің квадраты қосылған 884
тең 4 көбейтілген 900. Түбірлері x бірінші, екінші тең минус 4 плюс минус түбір астында 900 тең минус 4 плюс минус 900-ден 30 шығады. Тең енді түбірлерін есептейік. Минус 4 азайтылған 30 тең минус 34 болады. Минус 4 қосылған 30 тең 26 болады. Демек, түбірлерінің жауабында минус 34 есеп шартын қанағаттандырмайды. Олай болса, 26-ны арғарай есеп жауабына алып барып тексерейік. Демек, бастапқыда біз қатар сан x деп алсақ, олай болса, қатар саны 26 шықты. Есептің жауабы 26. Тапсырма. Дұрыс бөлшектің бөлімі алымынан 4-ке артық. Егер алымы мен бөлімін 3-ке кемітсе, онда шыққан бөлшек бастапқы бөлшектен 9-дан 2-ге кем болады. Осы бөлшекті табыңыз. Есеп шартына сәйкес, алымын x десек, бөлімі x қосылған 4 болады. Енді есеп шартына сәйкес, келесі теңдеуді құрайық. Алымынан 3 тазайтамыз, бөлімінен 3 тазайтамыз, екеуінің айырымы 9-дан 2-ге тең. Шыққан рационал бөлшекті шешеміз. X бөлінген x қосылған 4, азайтылған x азайтылған 3 бөлінген x қосылған 1 тең 9-дан 2-ге. Шыққан рационал бөлшектің ортақ бөлімі 9 көбейтілген x қосылған 4 көбейтілген x қосылған 1. Мүмкін мәндер жиыны x-ы минус 4-ке және минус 1-ге тең болмауы керек. Түрлендіру енгізу барысында келесі теңдеуді аламыз. 9x көбейтілген x қосылған 1 азайтылған 9 көбейтілген x қосылған 4 көбейтілген x азайтылған 3 тең 2 көбейтілген x қосылған 4 көбейтілген x қосылған 1. Шыққан теңдеуді шешейік. 9x квадрат қосылған 9x азайтылған 9x квадрат азайтылған 9x қосылған 108 тең 2x квадрат қосылған 10x қосылған 8. Шыққан теңдеуге түрлендірулер енгіземіз. Яғни ұқсас мүшелерін біріктірейік. 9x квадрат пен азайтылған 9x квадрат жойылады. 9x азайтылған 9x жойылады. Нәтижесінде келесі квадрат теңдеу алынады. 2x квадрат қосылған 10x азайтылған 100 тең 0-ге. Шыққан квадрат теңдеудің барлығын 2-ге бөлейік. Сонда x квадрат қосылған 5x азайтылған 50 тең 0 квадрат теңдеуін аламыз. Бұл теңдеуге біз вет теоремасын пайдалану арқылы келесі түбірлерді аламыз. X1 тең минус 10-ға, X2 тең 5-ке. Енді шыққан түбірлерді есеп шартына тексерейік. Минус 10-ды аламыз. Алымында минус 10, бөліміне минус 10 қосылған 4 тең. Минус 10 бөлінге минус 6 тең 3-тен 5 шықты. Бұл әрине бізде есеп шартына қайшы. Себебі бізде бөлшегіміз дұрыс бөлшек болу керек. Екінші, 5 тапарып тексерейік. 5 бөлінген 9 қосылған 4 тең 9-дан 5. Демек, 5-тен 3 таламыз, 9-дан 3 таламыз, тең 6-дан 2, тең 3-тен 1 шықты. Есептің жауабы 9-дан 5 және 3-тен 1. Тапсырма. Кездескеннен кейін екі кеменің бірі оңтүстікке, екіншісі батысқа қарай жүрді. 2 сағаттан кейін бұлардың арасы 60 километр болды. Бірінен бірі сағатына 6 километр артық жүріп отырған болса, әр қайсының жылдамдығы қандай? Экранда бұл есептің жауаптары көрсетілген. Осы 5 жауаптың біреуіне сәйкес келу керек. Демек, математикалық моделін құрайық. Екі кеме, біреуі оңтүстікке, екіншісі батысқа қозғалған болса, оңтүстікке бағытталған кеменің жылдамдығын x километр сағат болсын, онда батысқа қарай жүзген кеменің жылдамдығы x қосылған 6 километр сағат болады. Шыққан осы жердегі тік бұрышты үш бұрыштың Пифагор теоремасы бойынша біз келесі теңдеуді құрамыз. 2x квадрат қосылған 2 көбейтілген x қосылған 6-ның квадраты тең 60-тың квадраты. Шыққан теңдеуді шешейік. 4x квадрат қосылған 2x қосылған 12-ның квадраты тең 3600. 4x квадрат қосылған
4х квадрат қосылған 48х қосылған 144 азайтылған 3600 тең 0-ге. Ұқсас мүшелерді біріктіретін болсақ, келесі квадрат теңдеуді аламыз. 8х квадрат қосылған 48х азайтылған 3456 тең 0-ге. Берілген квадрат теңдеудің барлығын 8-ге бөлейік. Нәтижесінде келесі квадрат теңдеу алынады. Х квадрат қосылған 6х азайтылған 432 тең 0-ге. Виет теоремасын пайдалану арқылы теңдеудің түбірлерін табамыз. Х1 тең минус 24-ке, х2 тең 18-ге. Әрине, минус 24 есеп шартына қайшы. Демек, х2 тең 18-ді жауапқа алады екеміз. Бұл жерде бастапқыда біз бірінші кеменің жылдамдығын х деп белгілеген болсақ, онда v1 тең 18 километр сағат болады. Ал екінші кемеге 6-ны қосамыз, яғни жылдамдыққа. Демек, v2 тең 18 қосылған 6 тең 24 километр сағат. Енді жауаппен тексерейік. Яғни, бірінші жауабы сай келеді. Демек, есептің жауабы 18 және 24 километр сағат екен. Тапсырма. Жолаушылар пойызының жылдамдығы жүрдек пойыз жылдамдығынан 30 километр сағатқа кем. Жүрдек пойыз 810 километр қашықтықты жолаушылар пойызына қарағанда 4,5 сағат тез жүреді. Пойыздардың жылдамдықтарын табыңыз. Есепті шығару үшін кестені толтырыңыз. Міне кесте берілген, есеп шартына сәйкес кестені толтырайық. Яғни, жүрдек пойызда, жолаушылар пойызда 810 километрді жүріп өтті. Белгілеу енгіземіз, жүрдек пойыз x километр сағатта қозғалса, жолаушылар пойызы x азайтылған 30 километр сағатпен қозғалған. Ал жүрдек пойыз жолаушылар пойызына қарағанда 4,5 сағатқа тез жүрген. Шыққан белгілеулерге сәйкес, біз енді келесі теңдеуді құрамыз. T тең S бөлінген V формуласын пайдалану арқылы келесі рационал теңдеуді аламыз. 810 бөлінген x азайтылған 30 азайтылған 810 бөлінген x тең 4,5-ке. Шыққан рационал теңдеуді шешейік. Ортақ бөлімі x көбейтілген x азайтылған 30. Мүмкін мәндер жиыны x-ім 0-ге және 30-ға тең емес. Демек, түрлендіру енгізу арқылы келесі теңдеуді аламыз. 810 x азайтылған 810 көбейтілген x азайтылған 30 тең 4,5x көбейтілген x азайтылған 30. Жақшаны ашайық. 810 x азайтылған 810x қосылған 24300 азайтылған 4,5x квадрат қосылған 135x тең 0-ге. Ұқсас мүшелерін біріктірейік. Минус 4,5x квадрат қосылған 135x қосылған 24300 тең 0-ге. Осындай квадрат теңдеу шықты. Енді бұл квадрат теңдеудің барлығын минус 4,5-ке бөлейік. Нәтижесінде келесі квадрат теңдеуді аламыз. X квадрат азайтылған 30x азайтылған 5400 тең 0-ге. Бұдан дискриминант тең 22500 шықты. Түбірлері x бірінші екінші тең 30 плюс минус 150 бөлінген 2. Бірінші түбір минус 60 шықты, екінші түбір 90 шықты. Әрине бұл жерде минус 60 есеп шартын қанағаттандырмайды. Демек бізде v2 тең 90 километр сағат болды. Себебі біз бастапқыда v2-ні x деп белгілегенбіз. Олай болса, V1 тең 90 азайтылған 30 тең 60 километр сағат болады. Есептің жауабы 60 және 90 километр сағат. Келесі тапсырма. 39 грамм тұзы бар ертіндіге 1000 грамм су құйғаннан кейін тұз концентрациясы 10%-ке кеміді. Тұздың ертіндідегі бастапқы концентрациясын табыңыз. Есептің шартына сәйкес, келесі белгілеулерді алайық. Тұздың ертіндідегі бастапқы концентрациясы x% деп белгілеп, келесі кестені құрамыз. Қоспадағы а затының проценттік құрамы келесі формуламен шығарылады. Яғни,
кестеге белгілейтін болсақ, бірінші ертіндіде массасын x деп, екінші ертіндіде x қосылған 1000 деп аламыз. Екеуінде де тұздың грамы 39 грамм. Ал қоспадағы проценттік құрамы заттың ол 39 бөлінген x көбейтілген 100%, екінші ертіндіде 39 бөлінген x қосылған 1000 көбейтілген 100%-ке. Осы белгілеулерді алып, есеп шартына сәйкес теңдеу құрайық. Теңдеуіміз 3900 бөлінген x азайтылған 3900 бөлінген x қосылған 1000 тең 10-ға. Шыққан рационал бөлшек теңдеуді шешейік. Ортақ бөлімі x көбейтілген x қосылған 1000. Мүмкін мәндер жиыны x 0-ге және минус 1000-ға тең болмау керек. Түрлендіру енгізу арқылы келесі теңдеуді аламыз. 3900 көбейтілген x қосылған 1000 азайтылған x тең 10x көбейтілген x қосылған 1000. Жақшаны ашып, ұқсас мүшелерін біріктіргеннен кейін келесі квадрат теңдеу шығады. X квадрат қосылған 1000x азайтылған 39000 тең 0-ге. Вет теоремасын пайдалану арқылы түбірлерін табайық. Олай болса, x1 тең минус 1300, x2 тең 300 болады. Әрине, минус 1300 есеп шартын қанағаттандырмайды. Демек, есептің шығарылуын арғарай жалғастырайық. Тұздың ертіндегі бастапқы концентрациясын табатын болсақ, формула арқылы орна алпарып қоямыз. Сонда 39 бөлінген 300 көбейтілген 100 тең 13%-ке. Демек, есептің жауабы 13%. Балалар, бүгінгі сабақта мәтінді есепті квадрат теңдеу және рационал бөлшек теңдеулер құрып шешуді үйрендіңіздер. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгінгі тақырып сілтілік металдар. Бүгінгі сабақта химиялық қасиеттері ұқсас элементтердің бір топқа жататындығын дәлелдеуді үйренесіздер. Кейбір металдардың басқа металдарға қарағанда тотығуға тезірек ұшырайтындығын білесіздер. Белсенді металдардың сумен әрекеттесуін сипаттауды үйренесіздер. Сонымен қатар металдардың қышқылдармен әрекеттесуінің реакция теңдеулерін құрастыруды үйренесіздер. Сілтілік металдар бірінші топтың негізгі топша элементтері екендігі сіздерге алдыңғы сабақтардан белгілі. Яғни, бірінші топтың негізгі топшасында негізінде периодтық кеседе сутек орналасқан, бірақ сутектен кейін литийден бастап Францияға дейінгі металдар сілтілік металдар қатарына жатады. Сіздер күнделікті тұрмыста алюминий, темір сияқты көптеген металдарды білесіздер. Сол секілді сілтілік металдар да металдарға жатады. Сілтілік металдар біздің күнделікті өмірде жиі кездеседі, яғни ол металдардың қосылыстары. Мысалы, смартфон батареяларын жасауда литий қосылысы қолданылады. Натрийдің қосылыстары биоотын немесе басқа да мақсатта пайдаланылады. Сонымен қатар күнделікті ас тұзының құрамында натрий бар. Келесі, калийдің қосылыстары әртүрлі тыңайтқыштар алу мақсатында тыңайтқыштар ретінде қолданылады. Ал рубидий мен цезий атом станцияларында кеңінен қолданылады. Бұл металдар өте белсенді болғандықтан олардың тек қана қосылыс күйлері ғана қолданылады. Яғни қосылыстары. Осы жерде мысалы литий алуға болады. Литийдің өзінің тоқ өткізгіштік қасиетіне байланысты оны батареялар жасауда қолданатын болса, одан кейінгі натрийді батарея жасау үшін қолданбайды. Себебі ол белсенділігі жоғары болып, жарылыс түзуі мүмкін. Сілтілік металдардың қасиеттерін салыстырып көретін болсақ, бір топта орналасқан элементтердің сыртқы энергетикалық деңгейіндегі электрон сандары бірде, яғни литий, натрий, калий, рубидий, цезий барлығында да ең соңғы қабатында бір-бір электроннан бар. Бірақ период номері әртүрлі болғандықтан олардың энергетикалық деңгей саны, немесе электрондық қабат саны әртүрлі болады.
бойынша, яғни бір топта орналасқан элементтердің литийден цезийге қарай қосылыстардың сыртқы қабаттағы электрон саны бірдей. Оны жоғарыда айттық. Топ бойынша, яғни литийден цезийге қарай атом өлшемдері үлкейеді. Яғни осы жерден оны көруге болады. Ядро өлшемі немесе атом өлшемі артқан сайын, олардың атом өлшемдері де артады. Атом өлшемдері артса, оған сәйкес атом радиустары да артады. Бұл қасиеттер осы элементтің тотықсыздандырғыштық қасиетін арттырады. Яғни, жоғарыдан төмен қарай топ бойынша сілтілік металдардың тотықсыздандырғыштық қасиеті артады. Сонымен қатар, металдардың белсенділігі, яғни химиялық белсенділігі топ бойынша литийден цезийге қарай артады. Яғни, сілтілік металдардың ішіндегі ең белсендісі ол цезий. Осы қасиеттерге байланысты металдардың тотығуы, яғни металдың белсенділігі артқан сайын, ол металдың тотығуға ұшырауы да артады. Яғни осы жерде литийден цезийге дейінгі элементтердің оттекпен әрекеттесуін, яғни тотығуын қарастыратын болсақ, ең тез тотығатын ол цезий. Себебі сыртқы энергетикалық деңгейдегі электрон ядроға қаншалықты алшақ орналасса, ол соншалықты сыртқы электронды оңай беріп жібереді. Осыған байланысты цезий ең белсенді, яғни оттекпен өте тез әрекеттеседі және сілтілік металдардың оттекпен әрекеттескен кезде, яғни тотыққан кезде түзілетін өнімдер. Олар оксидтер болуы мүмкін, яғни литий мен оттек әрекеттескен кезде, немесе пероксидтер, немесе одан да басқа күрделі қосылыстар, яғни асқын пероксидтер түзілуі мүмкін. Сілтілік металдардың сумен әрекеттесуін тәжірибе жүзінде қарап көрейік. Осы жерде техникалық натрий келтірілген, яғни натриймен біз қазір тәжірибе жасаймыз. Ең алдымен біз ыдысымызға су құйып алдық және ол судың үстіне металл мен су әрекеттескен кезде нәтижесінде сілті түзіледі. Яғни сілтілік металл мен су әрекеттескен кезде сілтінің түзілгенін байқау үшін біз осы жердегі суға фенофталейн индикаторын тамызамыз. Себебі фенофталейн сілтілік ортада таңқурай түске өзгереді. Металлымызды керосиннен алып аламыз. Сілтілік металдар өте белсенді болғандықтан кейбіреулері керосиннің астында сақталады. Сондықтан алдымен керосиннен алып, оны керосиннен тазартып алуымыз керек. Қажеттісін біз өзімізге алдық. Және натрий металын суға салып көреміз. Байқағандарыңыздай, натрий сумен өте белсенді әрекеттеседі. Және судың таңқурай түске өзгергендігін байқадың. Себебі бұл жерде сумен сілтілік металл әрекеттесіп, сілті түзілді. Натрийдің сумен әрекеттесу тәжірибесін қарап көрдік. Яғни, сілтілік металдар сумен өте белсенді әрекеттеседі. Қалыпты жағдайда, бөлме температурасында нәтижесінде сілті, яғни литий гидроксиді, мысалы, литий сумен әрекеттессе, немесе натрий сумен әрекеттессе, натрий гидроксиді. Оның барлығы сілті деп аталады. Сонымен қатар, сутек газдары бөлінеді. Осы жерде, жоғарыда біз атап өткенде, металдардың, яғни сілтілік металдардың химиялық белсенділігі жоғарыдан төмен қарай артады. Яғни, цезий ең белсенді сумен әрекеттесетін металл. Яғни келесідей қорытынды жасауға болады. Катиондардың радиусы артқан сайын, гидроксидтерінің судағы ерігіштігі және негіздерінің күші де артады. Яғни осы жердегі түзілген гидроксидтердің белсенділігін осылай салыстырып айтуға болады. Сілтілік металдардың сумен әрекеттесуінің белсенділігін салыстыру мақсатында келесі бейне материалға назар аударып көрейік.
әсілтілік металдардың химиялық белсенділігін салыстыру үшін келесі тәжірибені жүргізейік. Су құйылған стақандарға мұқият тазартылған литийдің, натрийдің және калийдің өте кішкентай кесектерін саламыз. Реакцияның жүру барысын бақылаңыздар. Белсенділігіне байланысты табиғатта қалай кездеседі? Яғни, біз сіз жоғарыдағы бейнеролик арқылы сілтілік металдардың өте белсенді екендігін көрдіңіздер. Яғни, ол металдар, яғни сілтілік металдар өте белсенді болғандықтан табиғатта тек қана қосылыс күйінде кездеседі. Және табиғатта таралуы бойынша натрий және калийдің тұздары табиғатта кеңінен таралған. Ал рубиди және тези қосылыстары табиғатта сирек кездеседі. Және олардың сақталуына келетін болсақ, литийден тезиге қарай металдардың, яғни сілтілік металдардың белсенділігі артады. Осыған байланысты литий, натрий, калийді керосинде сақтайтын болсақ, ал рубиди мен тези өте белсенді болғандықтан олар арнайы шыны ыдыстарда, яғни жабық, ауа кірмейтін ыдыстарда сақталады. Яғни сілтілік металдардың қасиеттері осылайша сипатталады екен. Сілтілік металдардың қышқылдармен және басқа да бейметалдармен әрекеттесуін қарап көретін болсақ, сілтілік металдар өте белсенді болғандықтан су текпен әрекеттеседі және нәтижесінде гидриттер түзіледі. Қышқылдармен әрекеттесіп, су тек газын ығыстырады және галогендермен оңай әрекеттесіп, тұздар түзіледі. Натрий мен хлордың әрекеттесуінің тәжірибесін көру үшін келесі бейне материалға назар аударайық. Металл қасықтағы жанып жатқан натрийді хлормен толтырылған колбаға саламыз. Металл жануын жалғастырады. Реакция өнімі натрий хлориді колбаны ақ түтін түрінде толтырып, кейіннен колбаның қабырғаларына ақ тұнба болып тұнады. Натрий мен бейметал хлор арасындағы реакция келесі теңдеу бойынша жүреді. Натрий хлормен қосылып, натрий хлоридін түзеді. Натрий мен хлор арасындағы реакция көп мөлшерде жылу бөле жүреді. Осы мәліметтерге байланысты келесі тапсырманы орындап көріңіздер. Элементтердің табиғи тобының атауы дұрыс немесе бұрыс екендігін анықтаңыз. Жауабын қарап көрек. Яғни, натрий, литий және калий сілтілік металл екен ол дұрыс, ал қалған жауаптар дұрыс емес, себебі ол металдар сілтілік металға жатпайды. Келесі тапсырманы орындап көріңіздер. Массасы 5 грамм натрий мен массасы 5 грамм калий керосиннен тазартылып, ашық ыдысқа салынса, ауада қайсысы бірінші тотығады? Жауабын қарайық. Бұл жерде натрий және калий бірдей массада, яғни бірдей мөлшерде берілген. Ал олардың белсенділігіне байланысты, яғни калий натрийға қарағанда белсенді, сондықтан ол оттекпен тезірек тотығады. Яғни жауабы тезірек тотығатын калий. Келесі тапсырманы орындап көріңіздер. Натрий хлориді табиғатта кеңінен таралған тұз. Массасы 585 грамм натрий хлоридінен қанша грамм натрий алуға болатындығын есептеңіз.
жауабын қарайық. Ең алдымен есептің шартын жазып аламыз. Яғни бізге 585 грамм натрий хлориды берілген, және бөлінетін, яғни алынатын натрийдің массасын есептеу керек. Ең алдымен реакция теңдеуін жазып аламыз, және реакция теңдеуі бойынша осы жердегі зат мөлшерлерін анықтап аламыз. Яғни осы жерде 2 натрий хлориды және 2 моль натрий бар. Ары қарай берілген 585 грамм, яғни натрий хлоридінің массасы арқылы натрий хлоридінің зат мөлшерін табамыз. Нәтижесінде 10 моль шығады. Ары қарай пропорция жүргіземіз. 10 моль натрий хлоридінен қанша натрий алуға болады? Бұл жерде астындағы, яғни зат мөлшерлері бірдей болғандықтан коэффициенттері жауабы 10 моль шығады. Яғни натрийдің зат мөлшері 10 моль. Ары қарай табылған натрийдің зат мөлшері арқылы натрийдің массасын табамыз. Ол үшін натрийдің атомдық массасын, яғни салыстырмалы атомдық массасын табылған зат мөлшеріне көбейтеміз. Нәтижесінде 230 грамм. Яғни жауабы 585 грамм натрий хлоридінен 230 грамм натрий алуға болады екен. Сабағымызды қорытындылайтын болсақ, бүгінгі сабақта химиялық қасиеттері ұқсас элементтердің бір топқа жататындығын дәлелдеуді үйрендіңіздер. Кейбір металдар басқаларға қарағанда тотығуға тезірек ұшырайтындығын білдіңіздер. Сонымен қатар белсенді металдардың сумен әрекеттесуін сипаттауды үйрендіңіздер. Металдардың қышқылдармен әрекеттесуінің химиялық реакция теңдеулерін жазуды үйрендіңіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.